Сіздің руыңыз дулат, менің атым дулат, затымыз қазақ. Сізге сатқындық жасаған, көңіліңізге сызат келтірген адамдар болды ма? Қызғаныш. Сол қызғаныштың ортасында өстім. Талай рет сүрініп, талай рет жығылып, талай қиындықтарды көрдім. Жалпы өзі адамның өмірінің мәні неде? Біз тұңғыш рет Тасмағамбетов мырзаны отставкаға жіберген парламенттің несі біз боламыз сол кезде. Мен Шымкентте бір жылдың ішінде почти мектептің бәрін қазаққа аудардым ғой. Бізде 3 қазақ мектебі болатын сол кезде. Біздің бір тұтас емес, бірнешеге бөлініп кету қаупіміз өте жоғары сияқты. Баяғы қазақи топас жаңағы не қадам бастырмайды ғой бір-біріне, білдіңіз ба? Вакуум болып тұрған, бос тұрған дүниені дінмен толтыра салу ең жеңіл дүние ғой. Не үшін басыңа паранжа тартып жүрсің, ана жаңағы қазір киіп жүр ғой. Соның ішінде ең үлкен қасиет алып келетін жаңағы айтып отырған біздің дін. Қош көрдік, құрметті көрермен. Біздің YouTube арнамыздағы сүбелі сөз, есте әңгіме өзінің жалғасын табуда. Бүгінгі біздің қонағымыз өнегелі өмірін елге қызмет етуге арнаған арда азамат, қоғам қайраткері, Оңтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы. Енді бұдан да басқа айтатын көп дүниелер бар. Біздің қаһарман Амалбек Тышанов ағамыз. Шақыруымызды қабыл алып, уақыт тауып, осы камера алдында бір емін-еркін әңгімелесуге келгеніңізге аға, мыңда бір алғыс. Амалбек аға, әңгімемізді мынандай дүниеден бастасақ. Енді шынымен де осы жерде көптеген қазіргі таңда еліміздің абызы деп жүрген азаматтардың ақылын, кеңесін, өмірге деген өзінің көзқарасын, ой толғамдарын тыңдадық. Сіздің өткен өміріңізге көз жүгіртетін болсақ, мынау табиғат тамаша Төле би ауданының тауының жағасында дүниеге келіп, сол жерде кіндік қаныңыз тамып, өзіңіздің өмір жолыңыз сол жерден білім алудан бастап, алғашқы жасаған қызметіңіз, енді қазіргі қазақи тілмен айтқанда дәнекерлеуші, бұрынғы айтқанда штукатурщик деп айтуға болады. Содан бастап, одан кейін әкім десе әкім, Шымкент, Жамбыл облысының әкімі, министр, жоғарғы кеңестің, одан кейін мәжілістің бірнеше мәрте депутаты, одан бөлек жаңағы спортта жеткен жетістігіңіз, мына спорттағы қорғаған шеберлігіңіз, жаттықтырушы ретінде де жасаған жұмыстарыңызды көрген кезде түсінген адам қайран қалып, бір өзіне түйсік қабылдау керек деп өз басым түсінем. Себебі енді бізде бірнеше жаққа қарай ұмтылып қызмет істеуге жүгіріп жүрген азаматтарымыз қаншама дүниенің басын ұстап тұру оңай емес екендігін өз басым мен белгілі бір деңгейде түсінем. Қазақта сөз бар, екі кеменің, екі қайықтың артын ұстаған адам суға кетеді деп. Ал енді сіз бұл жерде қайық емес, екі қайық емес, бірнеше кемені қатар меңгерген азамат екеніңізді астын сызып тұрып айтуға болады. Бұл жерден мен тек қана көзіңізге мақтауды емес, мен шынымен де бұл дүниені түсінгеннен кейін тәнті болып тұрғам, және де бізді көретін адамдар да осы дүние жөнінде білгісі келетін шығар деп ойлаймын. Осы дүниені қалыптастыруға әр бағыттың барлығында келістіріп, нәтижесін шығарып, жемісті, жеңісті қоғам қайраткері болуыңыз сіздің табиғи бір талантыңызда ма, тәрбиеде ме, әлде бір ұстаздардың берген ақылы ма? Осы нәрсені бір өз аузыңыздан қорытындылап көрсек керемет болар еді. Дұрыс. Менің өскен ортам жаңа өзіңіз айтқандай Төле би ауданының сол таудың етегінде, мынау Ақсу-Жабағылының соңы осы жақтан егер осы шығыс Ақсу-Жабағылының басы деп айтатын болсақ, соның соңында бітетін сол жердегі Сайрам су, Қасқа су деген үлкен екі судың ортасында ауылдағы тағы да бір Қарасораның су деген су болады. Сол судың бір нүктеде қосылған жерінде Қарасора деген ауылда туып өстім. Енді ол адамның даму жолындағы әлбетте соған жолдама беретін, сол өнеге болатын, немесе соны сол табиғи
ары қарай соны итермелеп, былай сүйемелдеп, соны жаңағы қаймақтың бетіне, сүттің бетіне қаймақ шығарып, мындай бір қозғалыс күш, ол өзінен өзі ешкім оны туа-тумадан осылай болам деп тумайды ғой. Сондықтан мен ойлаймын, негізгі менің осы қалыптасыма негіз болған ол сол еңбек, сол өзіміздің орта. Енді ол кездегі соғыстан кейінгі ауылдың жағдайын біз қатар азаматтардың бәрі біледі. Ауылдың жағдайын, кәдімгі сол кезде қиыншылық, тіптен жартылай ашаршылық деп айтсақ та қателеспейміз. Мен кейде оны мысалға айтамын, жастары түсінсін деп. Мысалға біз 4 қыз осы жанұяда болдық. Тағы да оған қосымша 2 анам бар. Біреу өзімнің туған анам мен әкем. Екінші анамыз, ол кісі әкемнің ағасының әйелі. Біздің апамыз, ол кісінің енді балалары болмағаннан кейін мені сол кісіге ұл беріп, сөйтіп анам мені үйге кіргізіп, сонымен сол бір отбасында тұрдық. Сондағы біздердің осы тамақ тапшылығы, онда біз жас болғаннан кейін далада көп ойнайсың, содан кейін біздің енді ең үлкен жас кездегі аңдитынымыз тамақ қой, тамақ қалай. Сондықтан сол тамақтың кейбір таршылықтар кездері сол мен әлі көз алдымнан кетпейді. Мысалға, үйде үлкен бір қара табақ болатын. Кәдімгі қолдан жасаған қара табақ. Ағаш табақ. Ағаш қасық, бір қасық. Сонда көже жасайды, кәдімгі қазақтың көжесі, қою болып анамыз. Сол көжені бір қасықпенен сапырып, салыстырып ішеміз. Ауыстырып отырып. Ауыстырып отырып, мен ішемін, екіншісі. Содан кейін біртін өскеннен кейін ойладым, осы әкемнен сұрайыншы, неге сонда екі қасық істеуге ол бір қиындығы жоқ қой, или сатып алса да, или өз жонып жасаса да болады ғой деп. Сөйтіп кейін әңгімелескендегі түсінгенім сол, әңгіме қасық емес келген, әңгіме анау табақтың ішіндегі көжеде. Ол сол біздің отбасының өзінің тапқан табысынан келетін сол жаңағы бізге арналған тамақтың сол бары сол өлшемі. Сондықтан аз-аздан ішкеннен кейін, бір ұттағаннан кейін, екінші айланып келгенше, ағзаңыздыңға өзі тояттанып қалады да, содан ашып көргеніміз жоқ. Міне бұл да бір емесе технология болып тұр ғой. Технология өзінше, сол кезде. Енді әрбір тұрықтың болғаннан кейін адам содан шығу керек қой, соны ойластырған нәрсе. Ал анан кейін жер үй баяғы қазақтың қоржын тамы, жерде жатамыз. Сонда бәріміздің үстімізге бір көрпені жамылып жатамыз, аяқтап жатамыз ғой екі жақтама. Енді оны қазір көзге елестету де қиын, енді былайынша айтқанда мынау оның басынан өтпеген жастарға. Содан кейін жастық болатын, мен білмеймін, оның ішінде тастай қатты, басыңды ауыртып жібереді басың. Сөйтсек, кейін сұрасам, апам айтады, анам кәдімгі түтілмеген мақтар ғой, шит мақта бар ғой. Соны алып, сол қатты қып тұрып прессовать етіп жаңа қояды екен. Ұзын жастық болады, жіңішке ғана. Соның бәрі де сол біздің алғашқы менің өмірге аттап басып, өзімді түсіне бастаған кездегі көрген дүнием сол. Содан кейінгі ар жалғасы біз 4-ші сыныптан бастап сол колхозда жұмысқа шықтық. Әртүрлі шөп орғанда соны шөмелей жасаймыз. Немесе анау машинаға ол кезде енді самосвал деген жоқ қой. Машинаға ішіне қанар салып, бидайды қырманда толтырып береді. Біз 1-2-3 бала машинаның төбесіне отырып алып, аудандағы жаңағы бидай өткізетін тоққа апарып, сөрге соны жаңағы қиғасып қояды, соны күрекпенен сүріп, сөйтіп майдашыда жұмыс істеп еңбек таптық соның бәрі. 4-ші сыныптан бастап. 4-ші сыныптан бастап. Ол енді әрбір ауылдың баласының басында болған дүние ғой. Сол екінші одан кейінгі мәселе әлбетте үйдің жұмыстары. Ол кезде үйден жеріміз әжептәуір жер бар, жаңағы соған егіннің әртүрлі егіндер егеді бәрінде. Бәрінде қол өзіміз жүгерісінде, жаңағы қажет болса даже бидай, арпа, жаңағы не, содан кейін тары, егіледі картофель, сол сияқты бәрін егіп өз қолыменен. Соның бәріне біз қатысамыз шамамыз келгенше. Жоңышқа ору керек, ол да өзінше жаңағы мал ұстайды ғой. Сол кездегі әкеміздің өзі сол біріншіден соны бастамшы болатын әкеміз өзі араласып ортасында жүреді да, біз сол әкеміз жұмыс істегеннен кейін бізде соны айналасынан кете алмай істеп сөйтіп жүріп сол еңбекпен қалыптастық. Сол мысалға мен анау осында жазған кітабымда да жаздым, ол туралы осы
біздің кейде сағат сол 9-10 жасар кезімде әкем сағат 5-те шамасында ұятып, кейбір кездерде тұр деп тұрғызады да тауға барып жаңағы қамыс орып келеміз дейді. Сонда анам марқұм ұрсады да, сен қорқасың ба бір өзің баруға, мына бала саған не көмек береді деп. Жоқ, оны тыңдайтын әке жоқ, оқысы қолымнан ұстап алады да, сол отырып жаңағы есекке отырғызып қояды мені, өзі жаяу, сол тауға барамыз, таудың өзге, ол тауға жеткенше де 6-7 километр жер. Сөйтіп, сол қамыс орып қайтып келеміз. Барғанша әкем бір ауыз сөз айтпайды. Қайтқанда да бір сөз айтпайды. Менің өзіме лайықты жұмысы бар, соны істейміз. Сөйде бұлақ бар, бұлақтың басында отырып, нанға, бұлақтың суын батырып жейміз, одан тәтті тамақ жоқ, жаңағы тапананға. Мен осының бәрі де бала кездегі қалыптасудың негізі болып қалды. Шын айтқанда, олай айтпасам, ол кезде бір арман қуып, жаңағы анау болам, мына болам деген алғашқы кезде ондай жоқта. Біздің әке-шешеміздің де сен осы анау боласың, мына боласың деп кейде әшейін былай, мысалы сен айтады, ойбай сен мұғалім бол, немесе пәленше бол деген сияқты әңгімеден басқа тиянақты осылай бол деп берген ешқандай бағыт болған жоқ. Хотя менің үлкен ағам да, екі ағам да, екеуі де педагогтар болды. Үлкен ағам да сол соғыстан келгеннен кейін сол біздің өңірдегі 4-5-10 жылдық мектептің школының директоры болып қызмет жасап, екінші ағам да сол ауылдағы 7 жылдық мектеп, сол мектепте қызмет жасады, сол мұғалім болды. Сіздің өзіңіздің туған ағаларыңыз? Туған ағаларымыз. 4 ұл 4 қыз өстік қой біз соның ішіндегі үлкен ағалар. Міне осының бәрі де сол кезде біртін менің мынау әсіресе біздің мынау кітапқа деген құмарлығымыз ерекше болды. Біз ағайынымыз болатын, Орал деген үлкен біздің аталас ағайынымыз, соғысы осы кішкене мынау осы сіздердің осы бөлменің 4-тен 1-індей ғана кішкентай бөлме кітапхана болатын. Кітапхана. Соған егер біз болмасақ өзі шақырып алып барып кітап береді, сөйтіп айтады, мінекей мына бір апта уақыт беремін, соны келгеннен кейін мазмұнын айтып бересің деп. Қорқамыз енді ана кісіден. Жаңа ұрсады ғой, жаңа оқымасам. Сөйтіп кітапты мүжіп оқыдық сол кезде. Үйге беріп жүреді кітапты? Үйге беріп жүреді ғой, үйге міндетті түрде оны алып. Сол кітап біздің негізгі санамызды ашқан сол кездегі сол кітап болды сол кезде. Ол қай жасыңызда, Аманбек аға? Сол мектепте, сол 4-5 класстан бастап болған нәрсе ғой. Сол 9-10 жастарыңызда? 9-10 жастарымызда балдардың бәріне де, ауылдың балдарының бәріне сол кітап оқыту міндет болатын. Біз оны адам қызық қой, кітаптың ішінде көптеген нәрсе бар ғой. Біз естіпеген, біз көрмеген нәрсе. Даже мына Жюль Верннің кітаптары сол кезде қазақша аударған кітаптары болатын. Сол кезде солардың бәрін бізге беріп, оқытып, содан сол оқуға құмарлық. Біз қажет болса жаңағы кейде мұғалім келе жатса, сол өзіміздің кітапқа құмарлығымыз көрсек деп үйдің сыртына отыра салып, жаңағы былай кітап оқып, соны көрсетіп отыратын едік. Міне осының бәрі де сол білімге құмаршылық, жаңағы еңбекке құмарлықтың бәрі сол бала кезде өзінен өзі қалыптасқан нәрсе. Ол әр қайсымыздың басымыздағы дүние. Ал енді біртін келе, мен өзім музыкаға құмар болдым өте. Сол 9-10 класста жүргенде мектептің жаңа көркем өнерпазын басқару, ағам сол мектептің директоры болып қызмет істейді. Сөйтіп, сондағы ойым жаңа музыканы меңгерсем, осында Алматыға келіп консерваторияға түсіп музыкант болу. Енді ол өлең енді айта алмаймын анша, өлең бір адамды айтамыз енді жаңағы. Бірақ музыка мен үшін өте құмар болды. Бізге бір немістің семьясы келіп, маған бір нота үйретеміз деп жаңағы. Онда пианино жоқ, іштеме жоқ қой. Содан кейін жаңағы үлкен кардонға ненің клавиатурасын салып, жаңағы отырады, содан кейін маған үйрете нотаны жазып қоямыз, параққа сызамыз, 5 сызықты сызып, ноталарды жазып әрқайсысын соны. Өзі немістің әйелі. Сөйтіп жаңағы отырамын, мен до, ре, ми, фа, соль, ля, соль деп отырып. Соны 3 айдай оқыдым, содан кейін ешқандай не жоқ. Адам дыбыс шықпағаннан кейін жалғасын ғой. Мен айтам, болды енді оқымаймын. Мен барғаннан кейін оққа түсем, сол жерде үйретеді, содан үйреніп аламын деп. Бірақ жай өзім үшін қабылдау сұлық немес, мен музыкаға қабылдау жүйем менің өте жоғары болды. Тез қандай музыка болсын, тез қағып алам да. Сөйтіп, бірақ тағдыр олай болған жоқ. Оқу біткен кезде
ағайындар жиналып қайда барасың дегенде мен айттым консерватория дегенде үлкен ағам даже ойланбай бірден айтты, сен не шармаңыңды арқалап сол қаңғырып жүресің ба Қазақстанды? Ана Шымкентте технологический институт бар, сонда көп жақсы мамандықтар бар, жұрттың бәрі соған барып жатыр, соған барасың деп. Содан міне содан ақ инженер болып бастадық та, содан әр заводта жұмыс жасадық. Біздің кезімізде бір жақсы уақыт болды ғой. Біз заводта бір апта жұмыс істейміз, бір апта оқимыз. Хрущевтің уақытысында. Сол біздің еңбек жолымызға өте үлкен уақыт берген. Білімді аласыздар, практикаға қатар жүріп отырады. Ол бала кездегі өз алдына, ал енді заводқа келіп, мынау жұмысшы тобына қатысу деген ол бір керемет дүние. Мен сізге бір эпизод айтайын. Ана Коптерка дейді ғой, жаңа шешінетін жер. Сол жерге келеміз, ол кезде мынау орыстар көп қой бізде Шымкентте. Орысқа қарап жұмыс істейтіндердің бәрі цемент заводта жұмыс бастадық. Сол жерде көп Коптеркаға келесіз. Ішінде енді оның аяқтың иісі деген енді бір керемет, енді кәдімгі мынау алғаш әтір сепкенде болады. Сөйтіп келіп олар анекдоттар айтады отырып алып. Біз әлі орысша білмейміз, ауылдан келгенбіз ғой. Алғаш кезде кешке мысалы смендік жұмыс қой, айланымда түнгі 12-де жұмысқа бару керек. Сонда сағат 7-ге 8-ге киноға барамыз да, нарға жұмысқа барамыз деп билет аламыз. Сонда кинода отырып жұмысқа баратын есіңе түсіп кетсе, жүрегім су ете қалады, аяғыма түседі алғаш кезде. Ал ай өтпей керісінше анау жұмысқа 1 сағат бұрын барамыз. Әдейі, себебі анау сөйердегі жұмысшылардың әңгімесін тыңдаймыз, солардың анекдоттарын тыңдаймыз. Сөйтіп кәдімгі анау суға секіргенде анау суды шашыратпай суға секіріп кетеді, сүңгіт деді ғой. Сол сияқты бізде сондай ешқандай өзінен өзі сол екпінменен сол жұмысшы тобына кіріп кеттік. Сол ең жұмыстың маған көп әсер етіп, сол із қалдырған сол семзаводтағы сол кездегі істеген жұмысымыз. Алғашқы бастаған сәттеріңіз ғой? Алғашқы бастаған сәттеріміз. Себебі ол кезде саналы түрде жұмыс басталды. Әрі студентпін, әрі жұмыс жасаймыз жаңағыдай. Сондағы қиындықты, сондағы анау семзаводтың шаңа, жұмысшылардың жүрісі, солардың ісі, еңбегі бәрі де көз алдымызда өтті. Біз өзіміз солардың ортасында болғаннан кейін, сол менің осы жұмысқа, еңбекке деген талпынысыма көп әсер еткен сол баяғы балалық кез әкеміздің жаңағыдай үйдегі өскен жұмыс, сол ауылдың ортасындағы, кейінгісі осы жаңағы сол заводтағы істеген 2 жылдық жұмыс алғашқы бастамаға негіз болды сол өмірдің. Керемет. Амалбек аға, сіздің айтқан әңгімеңізден, естелігіңізден сіздің балалық шағыңызға әдемі саяхат жасап көз алдыма елестетіп отырмын. Көрермендерде де дәл солай болған шығар деп ойлаймын. Енді жаңа сіздің әкеңіздің таң сағат 5-те 9 жасыңызда тұрып қамыс қалып кеткен кезде мен ойладым, сіз үйдің үлкені болған шығарсыз деп. Бірақ ұлдың үлкен болмасаңыз да, әкеңіздің сізді алып кетіп жүруінде де бір басқа балалардан арасындағы сізге деген арнайы тәрбие беруде ме, әлде сіздер кезек-кезекпен барып жүрсіз? Жоқ, ол енді мен ол кезде менің үстімде менен үлкен әпкем болды да, одан кейін тағы да әпкем, 2 қыз, ал ана үлкен ағам ол кезде оқиды. Оқысы бір училищеде ма, сол жақта оқиды. Мектепті бітіріп кеткен кезде. Сол кездегі үйдегі ұлдың үлкені. Иә, ұлдың үлкені. Қыздарды алып бармайды ғой. Ал одан үлкен ағам оқысы уже жұмыс жасап жүрген кез, жаңа ең үлкені. Сондықтан да өзі 4 ұл 4 қызбыз ғой. Соның тура менің өзімнің жасым келген кез ғой, сол кездегі ортадағы жаңағы 9, 11, 12-де. Сол жұмысқа пісіп тұрған кезіңіз екен ғой. Енді Амалбек аға, бірдеңке сұрағым келеді. Қазіргі таңда енді кәсіпкер болғаннан кейін бізде әртүрлі кәсіпкерлердің арасында араласатын бір ортақ қауымдастығымыз, клубтарымыз болады. Сол кезде шынын айту керек, кәсіпкерлердің көпшілігі енді бала шағасын дұрыс тәрбиелеуге тырысады. Сол кезде біз, мысалы үшін, өз бала шағамыздың енді Құдайға шүкір жақсы өмір сүріп жатқаны қазір белгілі. Соларды бір еңбекке баулу деген, қалай баулу керек деген сияқты сұрақтар бар. Ал енді менің түсінігімше, жаңа сіздің бала кезіңізде, сол кездегі ата-ананың біз дәл қазіргі біздің кезіміздегідей еңбекке баулу үшін бірдеңкеге әуестендіру емес, ол сол кездегі жұмыс күшінің қажеттілігін ретінде болған дүние сияқты. Орта солай болды. Бір табиғи ол құбылыстар. Ал қазіргі таңда, мысалы үшін, енді өзіңіздің де немерелеріңіз бар ғой, оларға сіз, мысалы үшін, сол өзіңіздің басыңыз өткен дүниені қайтарып
беріп оларды еңбекке баулып жатқан сәтіңіз бар ма? Сіздің өмірлік бір технологияларыңыз болса соны бөліссеңіз қалай болады? Енді ондай ешқандай технология жоқ. Қазіргі заман бөлек, жастар бөлек. Жалпы. Енді қазір өзіңіз ойлап көріңіз, мен қазір жеке үйде тұрамын, мысалға. Кішірек жаңағы жер бар, майдашыда жұмыс соған, ол бір балдарды бір еңбекке баулай қоятын ешқандай оның мүмкіндігі жоқ. Ал енді басқа сол олардың қазіргі ондай жұмыста жоқ қой. Білдіңіз ба? Егер мен ауылда өскен болсам, ауылда болса, онда басқаша әңгіме, ауылдың балдары әлде болса жұмыс жасайды ғой. Болмаса ана үйдегі мал бар, сол малды қайырады, соны басқа да шөп шабады деген сияқты жұмыстар. Ал енді қаладағы балдарға ондай сол баяғы мен өткен өмір, мен көрген нәрсені көрсету ешқандай мүмкіндік жоқ оның бәрі. Жалғыз айтатынымыз сол, мүмкін болса сол жаңағы кішкене денесі ширақ болып өсу үшін сол спортпен шұғылдан деп айтамыз. Кейде әйтеуір өзіміз бір жаққа шықсақ, сол балдарды алып барып біздің қасымызда болып жаңағы табиғатқа шықсақ, соны кішкене сол ойнатып көрсетіп соны келесін. Оның бәрі де жаңағыдай біз өткен өмірдегіде бір із қалдыратын дүние емес. Ол жай ғана өтпенші ғана қатынас соның бәрі де. Сондықтан да қазіргі заманға лайықты әр уақыт ол кешегі уақыт біздің уақытпен салыстырып, сол еңбекке солай баулап біз тәрбиелейміз деген әлбетте ол енді артық әңгіме. Дәл түсе бермейсіз ғой. Ол ретсіз нәрсе. Енді сіз жаңағы бірнеше әңгіменің басында айтып өткен бірнеше бағыттағы қызметіңіздің нәтижелі болғандығын айтып өзім тамсанғаным бар. Сіз сол сұраққа жауап берген кезде енді бозбала шағыңызға дейінгі алғашқы қызметті бастаған кездегі сәттеріңізбен жауап қайтардыңыз. Ал енді қараңыз, әкімдік, министрлік, депутаттық бір бағыттан бір бағытқа ауысқан кездегі сіздің сол ортаға бейімделу сәтіңіз қалай болды? Оған қалыптасқан бір тәртіптің күші көмегі тиді ма? Әлде басқадай да бір қыр-сыры бар ма? Мен сол жаңағы айтып өткен балалық шақтан бастап қалыптасқан еңбекке, ол соны еңбекті бағалай өсу, соның бәрі өз қолымен көріп өсу, сол маған жалпы қалыптасып негіз болып қалған нәрсе. Мен мысал үшін бір момент мен көз алдымнан кетпейді. Мысал үшін менің әкем сонда мал бағады ғой. Мал қора бар өзі. Қараңғы қора болатын, бір тесік кішкентай, ішіне кіруге қорқатынбыз біз жаңағы. Соны малдың малағын жаңағы күрейді, реттейді. Содан мынау саусақтары тілініп сүйе көрініп тұратын. Соған ана қойдың құйрығын қыздырып басатынмын мен әкеме. Соның бәрі көз алдымда, соның еңбегінің бәрі де. Енді соның бәрін көріп өскен бала, менің санамда қалып кеткен бәрі сол әкем мені адам қылу үшін. Өскен сайын адам санасы да үлкейеді ғой. Мен оқу бітіріп жұмысқа келгеннен кейін мен түсіндім. Менің өмір жолымдағы мені амалбек ететін бір-ақ нәрсе бар. Ол тек қана мені адал ететін еңбегім ғана. Мен қайда болмасын, сол баяғы әкеміз қалай сол сағат 6-тан тұрып, таңертең тұрып жұмыс жасап, малын көріп, малын шығарып салып, бізді қалай асырады. Соның бәрі де маған бір әкемнің сол өмірлік бір аманат құсап қалды маған, сол берген. Ол еш уақытта маған айтқан емес, сен андай боласың, сен бүйт деп. Әкеміз үшін айтқанда біреулер айтып атады ғой, мен әкем маған осылай өсиет айтты, былай өсиет айтты деп. Ол кісі өзі 9 жасында жетім қалып, жетім болған ғой, сөйтіп анау бізде баяғы Столыпиннің уақытысында көшіп келген қақолдар, орыстар тұратын, қақол дейміз біздер. Солардың қолында 9 жасында малай болып істеген, қолында істеген. Содан кейін 12 жасында нағашы апамыз келіп алып кетіп, 16 жасында солардың қолында болып, кейін солардың түйелері көп болған, бір түйесі мініп алып, ауылға қарай тартқан ғой, мен енді өзім. Хотя олар Шымкенттің арғы шетінде қара тұратын ел ғой енді. Бірақ қанша айтқанмен ол кездегі қарым-қатынастың өзі көп алыс жүрсе ғой, мысалы бір 60-70 километрлердің соның арасындағы болған жағдай осының бәрі де. Сондықтан да соның бәрі де маған әбден қалыптасып қалды. Мен өзім сол кезде былай шүйкемменен, түйсігіммен өзім сездім. Менің болашағымның бәрі менің сол адал еткен еңбекпен ғана мен өз қалпыма келетінімді. Мен солай болды да менің өмірім. Еш уақытта ешкім менің басымнан сипап, жаңағы осылай деп
көмектесіп. Дайын дүние бере қойған жоқ дейсіз ғой. Керісінше, мен осы өмірімнің негізінде кілең осы қазақтың бойына біткен үлкен бір қасиеті бар. Қызғаныш. Сол қызғаныштың ортасында өстім. Талай рет сүрініп, талай рет жығылып, талай қиындықтарды көрдім. Мен сол кезде талай айтқан, өзіме өзім айтқан кездерім бар. Мен осы саясатқа кіріп, қызмет істеп, нем бар еді. Мен сол баяғы ағам айтқандай музыкант болып жүргенде, мүмкін сол осы балаларымды қалай асыраймын деп, солардың қамын ойлап жүріп, негізгі мақсатым өз отбасымнан басқа не жоқ, солай өмір сүргенім дұрыс болар ма еді деп қиналған кездерім де болды. Бірақ адамның тағдыры ол сізге байланысты емес, тағдыр сол өмірден өзінше жетелеп кетеді. Мына айтады ғой, Құранда да жазылған, мына бала ананың құрсағында жатқанда 4 айда жан бітеді. Сөйтіп сол адамның өмір кітабы жазылады дейді. Меніңше сол өмір кітап дегенде де үлкен бір негіз бар. Бұл да бір табиғи Алла тағаланың адамды жаратылымында беретін нәрсе. Ол сол негізгі омыртқы стержень дейді ғой, енді жаңа негізгі ортаға болады, қалған соның бәрі ретке келтіріп, соған жоғары көтеріп, төмен түсіп, соның сол бекітілген қағиданың ортасында өсесіз ба, жоқ емес сіз ауытқып кетесіз ба, ол уже адамның өзінің болмысына байланысты, ортасына байланысты, тәрбиесіне байланысты, алған біліміне байланысты, тегіне байланысты. Себебі ол қазақтың мына тек деген сөзі, содан кейін жалпы мынау адамның даму процесі жақын өзің қан арқылы тарайтынына ешқандай күмән жоқ ол. Себебі сол орта қалай болса, сол ортаның жаңағы кейінгі сенің өмір ары қарай даму кезеңінде соның жаңағы әсері несі көп тиеді сол. Енді Амалбек аға, осы сөздеріңізді тағы да қорыта келген кезде мына нәрсені айтқым келіп тұр. Көп адам мынандай сөз айтады: талант бар, таныс жоқ. Мен мықты боксер, олимпиада чемпионы немесе күрескер болушы едім, мені жаттықтырушым қолдамайды. Кейбіреулер келеді, мен керемет бизнес идеям бар, мен кәсіпкер болушы едім, маған қаржы жоқ. Тағы да біреу келеді, мен мықты мемлекеттік қызметкер болушы едім, мені қолдайтын бір дөкей ағам жоқ. Енді соңғы уақытта бір қорытып, осыныған әбден көзіміз жетіп, сіздің сөзіңізбен оны тағы да нақты дәлелдеуге болады. Кез келген адамның жетістікке жеткен жері бар болатын болса, сол жетістіктің негізінде талант пен бір табиғи біліктілік ол 10% көлемінде ме деп ойлаймын. Қалған 90% өзіңіз айтып отырған еңбек пен табандылық. Қалай ойлайсыз? Осымен келісесіз ғой? Келісемін мен онымен. Мен енді өз өмірім оған дәлел. Мысалға, мен Дулаттың баласымын, қазақшаға келейік. Сіздің руыңыз Дулат, менің атым Дулат, затымыз қазақ. Мен мысалы үшін 10 жыл Шардарада қызмет істедім. Шардара біздің енді кіші жүз Қоңыраттардың ауылы, солай ғой. Мен сол жерге барып мастер болып жұмысқа кірдім. Сонда үлкен әпкем тұрады. Тұрмысқа шыққан сол жерде сол Қоңыраттың Алғи деген руына. Сол кісінің үйінде жүріп бастадым жұмысты да. Сонда сол жерде кішкене құрылыс несі бар. ГЭС бар ғой, Шардаринский ГЭС деген бар. Сонда бір жыл жұмыс істедім де, сол жерде үлкен комбинат бар. Өзім құрылыс материалдар бітіргем. Сөйтіп, сол оны кейін бітірдім. Мен бұрын алғаш механик бітіргем. 2 рет бітірдім ғой мен. Бір рет инженер-механик болдым, екіншісінде инженер-құрылысшы болып сол. Сонда сол жаңағы заводқа комбинат строительный материал дейді, КСМ дейді. Соған сол бардым алғаш. Соған диспетчер қылып қабылдады. Диспетчер болдым, технолог болдым. Сол бәр этабынан сөйнекен сол бір комбинаттың ішінде 2 заводы бар, соның бір заводына директор қойды. Директор. Енді диспетчер деген ол білесіз ғой, ұйымдастырушы. Мынау футболда да бар ғой, ортасында жаңағы сол бәрін ортада өзі футбол ойнап жүреді. Әрі сөйтіп ұйымдастырып жүреді. Бәрін ол кімге пас беру керек, кімді қалай. Сондай жаңағы оларда кейде чистильщик деме қалай деп айтады. Сондай сол жұмыста жүргенде бір күні біз ағаштар егетін болдық. Көктем болды ғой. Мен жаңадан келгем
сөйтіп өзі 3 этажда не бар, контора бар, 3 этажда директордың кабинеті бар. Сонымен жұртты жинап алып, сол жердегі өзім сияқты мастерлер бар, басқа сөйтіп әр нені ағаштың орнын қатар жаңағы өлшеп өзім прям метрлеп өлшеп сөйтіп жүрмін ғой. Сөйтсем ана кісі анау жоғарыда тұрып көріпті соны. Мен жаңағы өзім істеп ұйымдастырып жүрген. Жұмыс біткеннен кейін шақырды, Сейткамал Жүнісов деген кісі, Сәкен марқұм болып кетті. Сөйтіп жаңағы айтты, ой, сендер бүгін керемет. Қарас, бізге сол күні өзі құрылысшылар күні болатын. Строитель құрылысшылар күні. Бізде арғы левый беректе ар жағында дачасы бар, жаңағы демалатын үйі бар, жаңағы комбинаттың. Соған барайық деп бәрімізді машинаға салып алып, ана Сәкен алып барды. Сөйтіп жерде отырып мені жақсылап мақтады, мінекей осылай өзі бұрын көрмеген ғой, енді бұрын мен енді жұмыс істеймін, мына жерде сол көріністің өзі маған ол кісінің сондай бір жақындатуыма, мен бір өзіне жақын тартуына себеп болды. Еңбектің арқасы. Сол менің әрқайсысын сол өз қолыммен өзімнің үйімдегі тірліктей болып істеп жүргенім ол кісіге өте бір ұнаған болғыр, ыстық көрінген болғыр. Сол жерде айтты бәріне мақтап. Мінекей осы Амалбектің мына еңбегі қандай. Неге? Сол кісі маған кәдімгі өзімнің бір үлкен жанашыр ағамдай болып кетті. Кейін ол кісі Шымкентке ауысқан кезде мен заводта директорым, кейін айтты мен енді 10 жыл істедім Шардарада, елге ауылға қайтқым келеді, балдарым уже кішкене өсіп келе жатыр деп. Сөйтіп қалаға сол треске бас технолог қабылдады. Технолог болып қайтып келдім де, содан кейін содан ары қарай жаңа трес ашылды басқа. Соған ауыстым деген сияқты, сонымен ары қарай осы өмір еңбек жолының жалғасын таба берді. Таба берді. Себебі бұл өмірде біз әлбетте барлық уақытта айтамыз ғой, мына көре алмайтын болды, анау болды, мына болды, ол рас енді. Бірақ жақсы адамдар да көп. Сіздің сыртыңыздан істеген еңбегіңізге дұрыс баға беретін азаматтар да көп. Жасаған еңбек бағаланады дейсіз ғой. Бағаланады. Соны біреу болмаса біреу қалыс адамның сіз туралы жақсы айтқан әңгімесі біреудің тікелей барып жаңа айтқанына қарағанда өте салмағы жоғары болады. Қалыс адамның. Келісем. Біздің ұстазымыз болған қазіргі таңда 93-тен асқан Орынша Қарабалина деген кезіндегі Ұзақбай Құлымбеттің қызы бар. Сол кісі 93 жасында мектепке келіп отыр. Сонда жас ұстаздарға айтып отқан әңгімесінде айтады, әй қыздар, сендер әлі жассыңдар ғой, еңбек етіңдер, еңбек бағаланады. Сол менің кезіндегі жасаған еңбегімнің нәтижесінде міне қазір мен шәкірттерім қолына салып осы жерге әкеліп отыр. Еңбек істемесем былай келуші ме едім деген сияқты айтады. Амалбек, тағы да бір маңызды мәселеге көшсек. Адам бұл өмірге келген қонақ емес, өз орнын табуға келген жолаушы деген бір қазақтың даналығы бар. Сіздің ойыңызша, адам өмірдегі өз жолын қалай табу керек? Ол енді сұрақтың бір түрі. Осы өзінің нақты жолын табу үшін қандай құндылықтарды ескеру керек? Жалпы өзі адамның өмірінің мәні неде? Бұл әлбетте өте ауқымды сұрақ қой, жан-жақты. Бұған бір бағытпен жауап беру өте мүмкін емес. Бұған ең басында бірінші жаңа өзім айтқан, ең ол өмірдің қалыптасу негізі. Қалыптасу ол бала кезден басталады ғой. Ол кішкентай сол аяғыңызға қаз тұрып, жаңадан жүріп барып, уже оңды-солыңызды түсіп сөйлей бастағаннан кейін, сол кездегі сіздің айналаңыздағылардың сізге көзқарасы, сіздің жаңағы айттым ғой, мен кішкентайымыздан еңбекке баулады деп. Сол басталған еңбек, сол кездегі. Соның бәрі де осы жаңа сіз айтқан қалыптасудың соның ең басы ғана, жаңағы бастамасы. Бізде жаңағы екі анам екі жағыма отырып алып, маған айтатын еді, балам, мынау адам өмірге келгенде, оның несібесі бірге келеді. Сен еш уақытта ешкімнің ала жібін аттап өтпе. Деп. Соны мен ана кітабымда жаздым, мен сол екі анамның аманатын арқалап өттім. Мен айттым, мен жаздым, мен періште емеспін жаңағы осы соншалықты өзім жоғары жауап беретін деп. Адам болғаннан кейін қателесесіз, сөзден қателесесіз, істіңізден қателік болады. Бірақ адам өзінің жаңағы айтқан, енді орысша айтқанда болады, миссия дейді ғой, өзіңіздің сізге өмірге келгендегі, сіздің Алланың алдындағы, енді егер Алла тағала бізге өмір берді деген, өмір берген ата-анамыз ғой, соның алдындағы адами міндетті атқару үшін
сол ең бірінші әлбетте адамға адалдық керек. Тазалық, мына өзіңіздің мына бойыңыз да сол үлкен тазалық болу керек. Ал біз сол мен өз басым сол таза ортада өстік. Таза өстік. Мен сізге сол тазалықтың бір-ақ нәрсесін айтайын. Менің енді ана екінші анама бала алып бергеннен кейін мен өте ерке бала болдым. Ол кісінің енді не жоқ. Тем более менің анам өте бір жуас кісі болды да, айналайыннан басқа сөз айтпайтын, тола келген, аппақ. Сондай бір анамыз бар еді, үндемей отырады, ал ана Күлдір апам бүкіл үйдің шаруашылығын бәрімізді тәрбиелеген сол кісі болды. Сонда біздің үйге бір жеңгеміздің, екінші жеңгемнің бір бөлесі келіп кетіп жүретін, Тауқаралда істейді. Соның бір әдемі андай баяғы планшеттер бар ғой, андай офицерлердің. Әдемі қалтасы көп. Қағаз салатын керек баяғы соғыс кезде әдемі ғой сондай. Сонысы болатында мен соған құмарланып сол кесе ойнайтынмын. Жаңа екінші класста оқимын ба сол кезде. Бір күні сабақта отырғанда әпкем келді, әкем шақырып жатыр деп. Өмір ол кісілер маған қол жұмсамайтын, анамнан қаймығатын да, анам ұрсады деп. Ол кісінің баласы болғаннан кейін мен енді жаңағы статусым бөлек қой. Соны сөйге ұстап алды да, анау ақша қайда дейді. Мен айттым, қандай ақша? Сен анау сумкадан ақша алыпсың ғой дейді. 1 сом сол кезде. 1 сом. Мен айттым, қандай ақша? Не, сен не алған? Жақсылап тұрып сабады әкем. Өмірімде бірінші әкеден жеген таяғым сол болды. Соны соғыртқанда анам келіп қалды. Сөйтіп ұрысып, бұл қалай, қаяқтан бұл бала болады деп. Сонымен не керек, ол сонымен басылды. Сонымен ана кісі тауға кетіп қалады. Жаңағы кетіп келеді, біздің үйге келіп қонып кетеді. Бөлесі ғой ана жеңгеміздің. Сол жас жігіт өзі. Сөйтсе, анау ақшасын тауып апты. Бір оралып, қалта көп қой. Бір қалтаның бұрышында қап кеткен қой. Сонда сөйтіп, жаңағы ол да өзі адал азамат екен, келіп кешірім сұрап, содан кейін қайтып біздің үйге келмей кетті. Ал біздің мінекей соншалықты бізде мынау әке тәрбиесі, ана тәрбиесі дегеннің өзі сол бізге солай болды. Тазалық, адалдық, еш нәрсеге қол сұқпау, тек өзіңе ғана ол айтып отыратын әңгімелердің бәрі тек адам өз несібіңде ғана сен соны теріп жүруің керек. Ешкімнің несі, біреудің дүниесі біреуге дүние болмайды деген сияқты әртүрлі әңгіменің бәрін естіп жүріп, сол жаңағы ондай нәрсеге құмарымыз жоқтығының сол бір белгісі де, соған анам көз жетіп, бұл бала ондайға екінші класста оқитын балаға қандай ақшаның қандай қызығы бар. Бірақ әкем солай ойлаған, бұл соны алып қойды, қызығып деп сөйтіп. Осының бәрі де мынау басқа нәрсеге жаңағы біреудің дәулетіне емесе біреудің барына қызықпаушылық сол қалыптасты біздің өзімізде, мен өз басымда. Ал енді жаңағы айтып отырған, менің өзімнің жаңағы осы өзіңіз айтқандай қызметтерде жүру бәріне себеп болған, ол сол жаңағы менің адамға деген қарым-қатынасым, адамға деген жалпы көзқарасым. Мен әр адамға өзі өте мен жеңіл жаралы адамын, хотя бы жұрттың бәрі ойлайды, боксер, ана ұрады, мінезі сондай, жатақ деп. На самом деле менің көңіліммен сондай бір қиындық көрсем, көзіме жас келе салады. Мысалы үшін біреулердің бір бейшарашылығын, ауыртпашылығын көрсем, моментально көңіліңіз босайды. Көңіл босап кетеді. Оның бәрі де сол ойлаймын, анау екінші ана қылып алған анамның өміріне көп көңілдім мен кейінде. Өскен сайында ол кісінің жалғыз өмірінің бәрі мен үшін қиды ғой. 31 жасында жесір қалған, сол өмірін мені бала қылып берді да, сол болды осы баланы деп мен емес. Сөйтіп сол кісі мен өз қолымнан шығарып салдым. Сондықтан сол маған көп не қалдырды. Әсер берді. Сондықтан да осылай адамға сондай бір ол жұмыс қызмет болған екен талап жасай бересіз. Егер сіз өз қызметіңізге өзіңіз еге бола алмасаңыз, ол қандай ол жұмыс болуы мүмкін. Сондықтан да осы мәселе негіз болған. Сол тазалық қой, сондықтан әлбетте мына білім. Адам біздің қазіргі көп нәрседен шатасып жатқанымыз, мына дінге де араласып, діннің өзінде дұрыс дінді басқа жолға шығарып жүріп, қазір енді не болмай жатыр, бұтшыт болып жатыр ғой, діннің айналасында басқа да жатыр. Осының бәрі де біздегі сол сауаттылықтың жоқтығынан, бізде сол білімнің өте төмендігінен. Адам, білімді адам еш уақытта бойына білімді сіңірген адам, ол еш уақытта ол артық нәрсеге бармайды, еш уақытта ол уже түсінеді оның
соңы немен болады, оның қаншалықты қасіреті, қайғысы болады, оның нелей жақсы жағы бар, оның бәріне мән беріп түсіне біледі. Осылардың бәрін біріктіріп отырып, не қылып, содан кейін әлбетте тағдыр, адамның тағдыры. Кейде жоқ жерден өзінен өзі жаңағы жолыңыз ашылады. Менің өз өмірімде солай, жаңағы ешқандай ешкімнің қатысыз-ақ өзінен өзі. Енді ол ғана кітапта жазды, мен осы қызметке бас инженер болып келуіме, мысалы үшін Треске. Сонда соны мені онда обком бекітеді ғой, соған бекітіп жатқан кезде мен жолым жауылып қалды да, бастығым айтты, уже басқа адамды сенің орнына жіберетін болды, тағайындайтын болды деп. Сол арада 3-4 күн өткен кезде мен бір түс көрдім жаңағы үйде. Анам үйде, жолдасым жұмыста, соны азанда тұрып, апам айттым да, анам осындай апа түс көрдім түсімде, сол Қонаев Димаш Ахметовпен осы тауда мен сборға келетіміз, бокс ойнадым ғой, сборна Қазақстанда ойнадық, осы тауға шығамыз. Сол екеуміз тауға шығып баратырмыз, ана кісінің қасында. Анда спортивный киім киіп алған, төбесінде шапкасы бар, бәрі бойы ұзын, әңгімелесіп кетіп баратырмыз. Көк пүмбек ана жердің бәрі. Соны айтсам апам, ой, жақсы болды. Соның артынша үйге шофері келіп, жаңағы Вячеславтың жаңағы бастың келді, барсам, уже жаңағы не маған айтады, оформ сет, ана жігіт барып танысқан, ол үлкен бір бастықтың баласы, обкомның хатшысы болған, ол кісі бізде Тасанбаев деген ағамыз өтті, сол кісінің баласы, ол кісі неде Өзбекстанда министр болып қызмет істеген өте бір сыйлы кісі да, сол ол кезде бізде Асанбай Асқаров бірінші хатшы, сол кісіге айтқан ғой енді осындай қызмет деп соны. Бірақ өзі барып көргеннен кейін мен мынандай құрылыстан қатысы жоқ, мамандығы бөлек, бөтен. Мен мынаны істемеймін деп өзі отказ берген да, соны орында маған жолым жауып тұрған, мен араз жолым ашылып, соны болдым. Енді ондай нәрселер көп енді, бірақ бір керемет. Енді сіздің айтсақ, жолыңызды ашатын, тағдырыңыздың қалыптасуына әсерін берген бала күніңізден алған адалдыққа деген ата-анаңыздың, екі анаңыздың берген тәрбиесі сырттан қарап отырғанда енді менің түсінгенімде адалдық, адал адамның жолы бәрібірде ашылып отыратындығы шындық. Адал адамға әркім жақындағысы келіп, ол адамға мүмкіндік бергісі келетінді шындық. Ал енді сіз бір сұхбатыңызда Амалбекке айтыпсыз, әлсіздігім менің сенгіштігім деп. Осы жерде жаңа адалдық туралы айттық, өзіңіздің тазалығыңыз туралы айттық. Енді осыны негізге ала келіп, мен жаңағы менің сенгіштігім, әлсіздігім деп айтқан сөз, ол жай айтылған сөз емес, жүректен шыққан, өмірлік тәжірибеден туған бір тұжырым шығар деп ойлаймын. Ал осы сіздің сенгіштігіңізді, адалдыққа жақын екеніңізді қолданып, ескеріп, сіздің өмірде алдаған, немесе сізге сатқындық жасаған, көңіліңізге сызат келтірген адамдар болды ма? Осындай ситуациямен бөлісуге бола ма? Иә, болды. Еміне сондай жағдайдан кейін ғана барып айтылған сөз ол. Солай енді ол, мен мысал үшін жұртты өзім сияқты көрем. Әлде солай. Осы жасыма қарамай, әлде солай. Мен ойлаймын, жұрттың бәрі ешкім сізге өтірік айтпайды. Егер уәде берсе, ол уәдесін орындайды деп. Шын мәнісінде тіптен бөлек. Тіптен бөлек. Бес ұсақ бірде емес дейсіз? Бес ұсақ бірде емес қой. Енді қазір талдап жатып, анау деп біреулердің атын айтып жататын уақыт емес, енді оның бәрі де әлбетте көбісі өтіп кетті дүниеден, оның бәрі енді қанша уақыт заман. Жалпы бір ситуацияны айтсаңыз. Бірақ сондай ол ситуация болғанда мына өмірдегі болатын нәрсеге айтылады ғой, мысалы үшін осындай айтатын уәде болады, мысалы біреулер өзінің жаңағы өзінің жақындығын білдіріп, сондай сөйтіп, сол әртүрлі жағдайлармен сізге жақындап, сол сіздің сеніміңізге кіреді. Ал сөйтіп алып, соны ортада жүріп, соны талай жаңағы істі басқаша нетеді. Мен мысалы үшін Жамбылда облыста жүргенде, сондай бір азаматты мен қасыма қызметке алып, ол бір кезде бірге оқығанбыз. Сол жігіт көп нәрсені білдірді. Көп нәрсені, менің атымды пайдаланып, мен оны білмеймін деп, оны не айтып, соны әлі күнге дейін, бүгінге дейін соны кейбір
әртүрлі жігіттермен кездесесіз ғой, уақыт өткен сайын сол кезде. Соны әлі күнге дейін соның кейбір кездері есіме маған айтады да, осындай болған еді деп. Мен соншалықты айтам, қалай, сонда мен қалай сондай соқыр болғам абсолютно сол. Жаңағыдай сенім білдіріп, соның сосы дұрыс. Себебі біз бірге оқығаннан кейін мен ойлап жүрмін ғой, бірге оқимын, ешқандай, тем более ол Жамбылда тұрады, сол жерде. Халық жұртты біледі деп, егер мен сол жерде кейбір бір келеңсіз жағдайға түсіп қалсам, кейбір нәрселерге мындай адам енді біз періште емеспіз ғой, жұрт бәрі нәрсені біле беретін. Ал кейбір нәрселерге маған қайта сақтандыру жасап, мынаған сіз сәл былай қара деп айтатын адам, сол маған керісінше жаңағы өзінің жанашырлығын білдірудің орнына керісінше соны қастандық жасады ма? Соны итеріп отырғаны, иә. Мен соны енді өскенде естіп ойлап отырмын. Уже уақыт өтіп кетті, өмірде өтіп кетті. Оған енді қазір бірдеме айтып, сыртынан бірдеме айтқым келіп отырған жоқ. Бірақ менің көңілімде қалып кетті сол үлкен бір ауыртпалық болып. Қалай ол адам осылай өзің көзіңізге қарап отырып, алдыңда отырып, бірге дастарханның басында отырып, жаңағы ең бір жүрегіндегі сөз айтқандай болып жасап отырған адамның сіздің жаңағы сондай сүрінуіңізге, кейбір нәрселерге қателік жіберуге, соған керісінше әдейі әкеліп соққанына қарағанда, мен ойлаймын, қалай адам өз пайдасы үшін содан тапқан бір кішкентай бір тебен үшін осындай нәрсеге барған деп. Мен әлі күнге дейін оны осы бір адам туралы әсіресе менің сол басқа майда шулар көп болады ғой, бірақ сол осы күнде міне осындай жасқа келгенде менің жүрегіме қатты ауыртпашылық алып келді, осы біраз уақыт бірде естіп. Сонда енді Амалбайға кешіріңіз, сөзіңізді бөліп жүрсем, енді әрбір адам басқа өмірді өзіндей көреді. Көпшілік адам өзі қандай, өзінің іші ала болса өмірді ала көреді, қара болса қара көреді, ақ болса ақ көреді деп топшылауға болатын шығар. Өзіңіз адал болғаннан кейін адамдарға адал деп сенуге тырысасыз. Бірақ енді бәрінің бойында ондай адалдық деген құндылық болмауы мүмкін. Ал енді осындай бір сатқындыққа немесе осындай опасыздыққа тап болған кезде сіздің басқа адамдарға немесе басқа бір достарға, бірге оққан, бала күннен бірге жүрген адамдарға деген сеніміңіздің деңгейін түсіреді ме? Өмірге деген көзқарасыңызды қайта қарауға алып келеді ме? Жоқ, ол мен өзім бұрын араласып, бұрын жігіттер туралы біреу осындай болыпты деп еш уақытта ондай ойға келген емеспін. Өзіңіздің ішкі дүниеңізде. Бірақ адамның көңілінде үлкен былай бір ауыр не қалдырады да, сызат қалады. Себебі енді өмір деген не ол былайынша, бәріміз оны қазақ осы өмірдің маңызын түсіну үшін өмір деген уақыт бір қамшының сабындай деп те түсіндіреді. Бізде не бір дана сөз арқылы жас кезінен естіп жаттық қой соның бәрі. Оның шын екенін де білеміз. Мен де бүгін де 80-нен асқан жасымда мен соған толық көзім жетеді өмірдің сондай шен. Қасқағым сәт екенін бәрі де, оның іштемеге тұрмайтын, ол сіздің жасаған қиянатыңыз да, тек көңілде қалатыны бір жақсы істелген іс, жақсы дүние, жақсы әңгіме, осындай адал адаммен отырып ішкен жаңағы бір шыны шайыңыз сіздің сондай жаңағы тазалықты көріп. Тазалық деген сөз мен үшін ол ең бір, ол мен тазалық деген сөзді мен тек қана көңілдегі тазалық деп қана біле алмаймын. Мен мысалы үшін өзім отыратын жұмыс істеген жерімде таза болу маған міндет. Мен үйімде де сол тазалық болу, киген киімде, өзімнің отырған орнында ағайын үшін. Мен барлық жерде қызмет істегенде ең бірінші талап ететінім тазалық. Ол тазалық жұртқа да айтатынымыз. Ол бірінші әлбетте басшылардың өзінің жаңа ішкі дүниесінің тазалығы. Бірақ өкінішке орай ол мынау қазақ айтқандай адамның аласы ішінде, малдың аласы сыртында, адамның аласы ішінде деген сөздің мағынасының өте терең екенін мен түсіндім біртін. Себебі өте қиын бұл. Бұған енді білмеймін, ол мүмкін Алла тағала әдейі солай жаратқан шығар. Мынау өмір бірдей тепе-тең болып тұрса, барлық уақытта бірдей болып тұрса, баланс керек дейсіз. Баланс қызық болмайды ау деп. Сондықтан сол ащы менен тәттінің ортасында жүру, меніңше о да жақсы сияқты бір жағынан. Білдіңіз ба? Себебі сол
тәрбиелейді, сол сізге ой салады. Мынау мен бір нәрсені сезінгенім, өзіңнің ойың тазаланған сайын сіздің өмірге құлшынысыңыз артады. Өзіңізге өзіңді, мысалы үшін мен Аллаға шүкір деп айтамыз ғой, міне Құдай осыдан аман есен өттім, мен ешкім бетіме қарап саған сен бүйтіпсің деп айтқан емес деп. Міне мен енді мақтанышпен айта аламын, мен қай жерде қызмет істесем де, кіммен кездессем де, осы Қазақстанда жүрміз ғой, ортада да. Ол ішінде бар шығар былай сырттан не қылатын, бірақ ешбір ортадан менің бетіме қарап сіз осындай істепсіз, бірде мен біреудің ала жібін аттап өтіпсіз деген сөзді естігенім жоқ. Қай ортада жүрсем де, мен оны мен айналамда жүрген азаматтар да біледі. Одан мен бір нем түсіп қалған, аспанға ұшып кеткен іштемем жоқ, түсіп қалған да іштемем жоқ. Бірақ мен өз көңілімде өзімнің сол өткен өмірімдегі мүмкін бірін түсініп, бірін түсінбей жасаған тірліктер де болған шығар. Бірақ соның бәрінде, бірақ сол баяғы екі ананың ала жіпті аттап өтпе деген сөздің негізі жатқанына мен соған бақыттымын. Мен сол өмірді солай кешіп өткеніме. Міне керемет, Амалбек аға. Жаңа жақсы айтып кеттіңіз. 80-нен асқан шағымда өмірдің қас қағым сәт екендігін түсіндім деп, иә. Одан кейін осы жасаған қызмет жолымда менімен араласқан адамдардың ешқайсысы келіп бетіме сен маған адалдық жасамадың, арамдық жасадың деп айта алмайды деп сеніммен айтып отырсыз. Ол енді әрбір қазақтың, қазақстандық жастардың өмірде алатын бір өнегесі деп мен білем, түсінген адамға. Ал енді Амалбек аға, бағана өмірдің мәні туралы сұрақ қойдық, тереңірек айттық. Енді осы 80-нен асқан шағыңызда арттағы қас қағым сәт, өмір өткен сәті бар. Дәл қазіргі уақыттағы сіздің өмірге құлшынысыңыз тазарған сайын жақсарады дедіңіз. Қазіргі уақыттағы сіздің өміріңіздің мәні мен мағынасы неде тұр? Қалай оны таңдап отырсыз? Осыған жауап жасауға болады ма? Болады, иә. Мынау мен бір түсінгенім, адам ұзақ, жақсы, мәнді өмір сүру үшін адамның ішкі дүниеңіз таза болу керек. Мына ішкі дүниенің тазалығы, ол сізді жетелеп, сізді ұзақ өмір сүруге алып келеді. Қандай? Енді ол әлбетте адамның физиологиялық жаңағы ағзасының жалпы болу, оның бәрі де тегіне байланысты деп жатады ғой. Ол да бар шығар. Бірақ тазалық ардан басталады дейсіз. Иә, бәрі сондықтан да осы негізгі аксиома деп айтар едім мен, білдіңіз ба? Осы өмір сүрген. Мен қазір, ал енді мен өскенде қарап отырсам, әлбетте мен кейде біреулер сұрақ қояды ғой. Сіз мысалы үшін қайтадан сол қызметке барсаңыз қалай барады? Да, мен егер қазір қайтадан қызметке келіп, мен осы бүгінгі санамменен, бүгінгі өмірдегі көзқарасымменен, мен қазір бұрынғы қызметтерге барсам, мен тіптен басқа Амалбек болар едім. Тіптен. Да, ол кезде мен бірдемені бүлдіріп кеттім деп айта алмаймын. Бірақ ол кезде көп жағдайда мынау неден көріп, мынау эмоциямен, мынау адамның ішкі дүниесіне мен осы берген жауапкершілікке осындай маған үлкен бақыт берді. Алла Тағала, маған үлкен сенім білдірді. Ал енді осындай жауапкершілікпен істеймін деп жүріп, талай нәрсені асығыстық жасаған сәндер болды. Мен біреулерге кейде тез өзім шырт мінезім бар менің, бірден тоқтата салам. Мүмкін оған басқаша айтуға да болады ғой. Басқаша көп қой адамның қарым-қатынастың түзетудің. Мен ойлаймын, осындай кейбір сабырлықпенен істейтін нәрселерді сәл басқаша не қылар едім да, мен тіптен бөлек өмір сүрген болар едім деген ойлар кейде келеді адамның басына да. Мен ойлаймын, солай да дұрыс деп ойлаймын. Себебі қазір қалай болғанда да, қандай бір адам болмасын да, ол даже адам өлтіргіш болсын, басқа болсын, бірақ әрбір адамға тіл табуға болатынына мен қазір көзім жетіп отыр. Осы бүгінгі көзқарастан, білдіңіз ба? Себебі адам ол. Бірақ адамға адам деп көзіне қарап, соған жаңағы уәжге келіп, сөйле. Баяғы біздің ата-бабаларымыздың уәж деген сөзі бар ғой. Қандай керемет сөз. Сол уәж деген сөзді біз қазір ұмытып кеттік қой. Солай ғой. Біз қолданбаймыз. Біз именно ата-бабаның бізге қалдырған ең бір қажетті сөздердің бәрін ұмыттық. Уәжге келу деген сөзден артық сөз жоқ. Қандай адам болмасын. Себебі
ешкімді бір қырып жойып жатқан ештеме жоқ. Кейде қызғаныш туады адамда, білдіңіз ба? Бірақ мен қызғаныш деген кезге келгенде мен мынандай нәрсені айтқым келеді. Мысалы үшін мінекей мен Амалбек, осы туады. Міне біз екінші Амалбек тумайды дүниеде. Мен сияқты екінші адам болмайды. Ол адам менен ақылды болады, ол менен сұлу болады, ол артық болуы мүмкін, оның барлық. Бірақ маған болмайды. Маған берген өмір қиыншылығыменен көп өткен түсінушілік бар, түсінбеушілік бар өткен өмір, оның бәрі менің ғана пешенеме жазылған нәрсе. Сондықтан жауапты мен өзім ғана. Жауапты мен ғана. Екінші ешкім, сіз менің орныма келе алмайсыз. Сіз менен артық боласыз, баса істейсіз. Бірақ менің өткен өмірім, менің бәрі де ол менің мойнымда, мен алып кетемін оның бәрі де. Сондықтан да оны қандай қызғаныштың қандай қажеті бар, ол бәрібір ол сіз өзіңізден аяқта жүресіз. Сол сияқты өзің де қазір бизнесте жүрсің, солай ғой. Осындай мен білемін, өткен жолда қандай бір керемет тірліктер жасап жатсың. Бүгінгі мысал үшін сонау Абай облысына осыншама мектепке осынша кітап жіберіп, мінекей біздің мына ағарту мәселесі, мына мәселесі білімнің негізін түсініп үлкен терең. Бұл енді былай бір айтқанға не сияқты, бірақ сондай жаңа көрдім, жаңа прицепмен үлкен жаңа фура кетті. Иә, фораны алып жіберу деген ол мүмкін. Соған да табылады. Қызғанышпен қарайтындар. Ағайында табылады. Ол өзі істей ме, соны істей ала ма? Сонда керісінше келіп айту керек, айналайын, бауырым, мен қараш қандай жақсы тірлік жасадың деп. Біз соған бір қадам жасай алмаймыз да. Арадағы соған жетіспейді, баяғы қазақи топас жаңағы не? Қадам бастырмайды ғой бір-біріне, білдіңіз ба? Бір ауыз сөз ғой, айналайын, бауырым деген сөздің өзі қандай? Қазақта бір елде жоқ қой, бір ұлтта жоқ ондай сөз, бауырым деген сөз. Солай ғой. Бала бауыр еттен жаратқан, бауырым деген сөзден қандай жылылық, қандай бір жақындық тартып тұр. Сол сөзге тіліміз бармайды да. Себебі біз жаңағы батыр қазақтың баяғы кейде өлең айтысқанда мен күлем. Мен қазақ болып туғаныма мақтанамын дейді. Қазір қандай мақтаныш болуы мүмкін бізге мына. Енді ол саясаттың жағындағы әңгіме. Оған кетіп қалсақ мен талай жерге бұрып кетемін. Сол сияқты. Сондықтан да осындай мәселелерді мен ойлаймын, осы жетіспей жатады. Білдіңіз ба? Әркім өз өмірі бар ғой, солай емес па? Біреуге қызғанғанда саған одан келіп кетер ештеме жоқ. Сіз тек қана өзіңіз ауру табасыз. Мысалға, мынандай философия бар ғой. Мысалы үшін біреу келіп сізге нақақтан ақап, сізді балағаттап жаман түсесе, егер сенің мүмкіндігің болса, оны йогтардың философиясында бар екен. Йогтардың. Сіз вообще үндемей, оған мән бермей, жарайды, бұрылып кетіп қалсаңыз, өзіңізді, сол удардың бәр ананың өзіне тиеді, жаңағы сізге балағат айтқан адам. Себебі сіз оны менсінбей кеттіңіз, сіз оның кім екен, ол өзі қанша санасы төмен болғанмен, ол айланып келеді ғой адамға бәрі, ол түсініктің бәрі. Сондықтан да ол жаңағы сен а десе мә деп жаңағы біз жасау. Жауап бермей-ақ дейсіз ғой, қарсы шықпай. Просто таза. Біздің шыдамымыз жетпейді. Мен де сол шыдамсыздардың бірімін. Жаңағы өмірде соның бәріне ал бізге бала кезімізде осы өмірдің бағыты осылай деген былай жазылып қалған бізде кітап жоқ қой. Тәрбие қалай болу керек? Себебі әрқайсымыз әртүрлі даму процесс, өміріміз, ортамыз, қарым-қатынасымыз, Алланың берген өз ұғымы бәрі әртүрлі ғой, білдіңіз ба? Соның бәрін бір нәрсеге жинап, бір қалыпта тәрбиелеу мүмкін емес қой. Бірақ жалпы біздің ұлттық негізіміз, ұлттық идеологиямыз болу керек. Біздің атадан қалған мұра болып қалған. Енді білесіз ғой, біздің кезінде мен өткен жол бір неде айттым. Қазақта жақсы сөз бар. Бір демеде ортада ештеме болмай, айтатын ешкім болмай жатса, әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ дейді. Әже деген отбасында үлкен ана болатын. Бір аға, бір 5-6, енді мысалы үшін біздің Байназар деген бабамыздың 5 ұлы болған, содан тараған ұрпақтар бәрі бір жерде тұрады ғой, сол жерде үлкен бір әже болатын. Ол кісінің айтқаны заң, не жағына. Соның ішінде сен үлкен қожа, бір үлкен атамыз болса, мысалы үшін үлкен ата, жаңағы ақсақалды, атаның айтқаны заң түсінеді. Олардың бәрі де сабырлы, өмірдің өткелінен өткен, бәрін білетін, оң солын білетін адам. Сөйтіп, солай дамыған қазақпыз ғой біз. Біз қазір оның бәрін ұмыттық. Қазақтың ең бір өсиетті, ең бір таза, ең бір адамның осындай қазақи қарым-қатынас, қазақи дамуымызға негіз болатын нәрсенің бәрі қалып кетті. Бізге меніңше соны қайтадан қалыптастырып қайтаруға әрекет істеуіміз керек. Жайлап біз бастауымыз керек бүгін. Біз содан кейін келеткен өздерің
осының бәрі де. Керемет. Енді Амалбек аға, күшті айтып отырсыз, егер де өмірді қайта сүру мүмкіндігі бар болатын болса, мүмкін осы Амалбек ағамыздың жасаған әрекеттері, өзінің жеткен сәттері мүмкін басқадай болар еді. Бірақ енді бұл жалпы әттеген емес қой. Жоқ, енді осы жерде қазір соны сұрағым келіп тұр. Әттеген емес екенін де көріп тұрмын сөзіңізден. бірақ дегенмен де өткен өміріне, жасаған жұмысына, ол жарайды, сіз енді 80-нің үстінде тұрып қарап отырсыз биіктен, иә. Ал енді ол мәселе 80 болсын, 70 болсын, 60 болсын, тіпті 30 болсын, иә, аға. Артта қалған өмірге, жасаған жұмыстарға бір мән беріп, одан бір тағылым алып, немесе сабақ алу үшін пісіп жетілудің бір формуласы бар ма? Ол сіз қазіргі уақытта оны қалай, мысалы үшін, өзіңіз артқа қарап өміріңіз саралап отырсыз? Ол формула адамның өзінің өмірді қаншалықты сен түсіне аласың, соны қанша соған мән беріп, өзінің өткен қателіктер бар, жаңағы басқа бағыт. Әлбетте, мен өзімнің немерелермен, балдармен сөйлескенде, кейінде ол күнделікті қазіргі жастар бөлек қой. Бірақ бір рет қалып келген кезде, осындай моменттің былай жібермеуге дұрыс керектігін, мысалы үшін, кейбір өзінен өзі болып қалатын жағдайлар бар ғой, осының бәрін айтуға тырысамын. Бірақ ал енді оны былай осындай болып еді, оны былай жасай салатын деген нәрсенің енді ол нақты формула жоқ дейсіз ғой. Нақты формула жоқ қой ондай. Ол сіз өзіңіз қаншалықты соған түсінікпен қарайсыз, тереңірек, соған сезіміңіз, соған жаңағы соған талдау жасай алатын, соған мән беріп жетеді соған неңіз. Енді Амалбек аға, менің ол жерде сұрағым келіп тұрғаны, көп азаматтар, көп адамдар өзінің өткен өміріне өкініп өмір сүріп кетуі мүмкін. Абай атамыз айтады, өткен өміріңе өкінбе дейді, мысалы үшін, иә. Ол дұрыс дүние. Бірақ та өткеннен сабақ ал дейді. Сабақ алу дегеніміз, яғни өзіміздің жіберген өмірдегі қателіктерімізді мойындау. Көп адам өзінің қателігін мойындай алмайды ғой. Сіздің айтып отырған сөзіңіздің астарында, кейде қызбалық, кейде эмоциямен бір шешімдер қабылдадым, немесе әрекет жасадым деп отырсыз. Осыған сонда, мысалы үшін, сіз өзіңіздің кейінгі ұрпағыңызды, бала шағаңызды осындай дүниелерге дайын болуға тәрбиелеп отқан сәтіңіз ғой. Әлбетте, ол адам жалпы өз ісіне, өзінің әрбір жасаған іс-әрекетіне ол өзі жауапты болу керек. Ол міндетті түрде, ол ешқандай, себебі ол сіз кім болсаң ол бол, сен үлкен бол, кіші бол, қызметте бол, бәрібір ол сенің жасаған, сен оған жауаптысың өзің. Сондықтан да бұлай кешірімділік жасай білу, жаңағы соған мән беріп түсіну, ол әлбетте, ол әсіресе мынау өзіңе жақын адамдарға соны түсіндіріп, осындай мәселенің қайталанбағаны дұрыс екендігін көз жеткізіп айтуға, ол меніңше ол өте дұрыс мәселе. Өзіңіз жақын адамдарға, мысалы үшін, жастарға да айтуға болады, оның бәрі де. Біздер бір өкініштісі, мынау жастармен көп кездеспейміз ғой. Мен осы колледжде жүргенде, қазіргі қарама-қарсы ғой, соның филология факультетінің шақырды жастар. Сонымен барып ойладым, бір сағат, жарты сағатта не қыламыз ғой деп. Біз 2,5 сағатта, 3 сағаттай отырдық. Әңгімелес. Соны сол бір докторантада жүрген бір қыз жазыпты. Неге? Осындай. Мен енді ашылып, кейде бір ашылып келеді, өзінен өзі, о, іште жатқан нәрселер өзінен өзі шығады, білдіңіз ба? Бір адамда резервтер көп болады ғой, іште сол. Сол кейде сол ашылмаған резервтер өзінен өзі сондай бір жағдайларда. Кейде бәрі қысылып қалады жаңағы бір дайын. Сондай, соны үлкен қылып жазыпты соның бәрі. Мен бірге нетіп қойдым, сондай кісі көріп жаңағы менің өмірдегі қиыншылығы, мана ұлымның кеткен туралы бір әңгімелер, қаншалықты сол не алып келді маған. Осындай моменттердің бәрін жазып, сөйкен ойлаймын да, вообще бұлай үлкендердің мүмкіндігінше бір өзіңіз айтқан осы мынау сұхбаттың өзі солай ғой, ашық әңгімеге шақырып, соны барынша, ол дұрыс па, дұрыс емес пе, кейбір ода тұрған ештеме жоқ ол. Сондай бір
ашық әңгіме жасап жастарды, әсіресе қазір бізге жетпей жатқан осы ғой деп ойлаймын, қазақ жастарына. Біздің әрқайсымыздың өмірімізде әйтеуір бір кішкентай болса да бірдеме бар, содан әйтеуір сол өнеге алып қалатындай. Иә, бір жетсе, бір жетпей жатқан өмір ғой қазір. Сондықтан да мен ойлаймын, сол жастармен осындай кездесу өткізіп тұру өте қажет. Қазір оны ешкім ойлап жатқан ешкім жоқ. Жастар деген өзімен өзі ғой қазір. Олардың компьютерден жаңағы неден уақыты жоқ. Оған телефоннан дейсіз. Телефоннан, соған бағыт беріп, осылай болсын деп жатқанда биліктің қара жағынан да ешқандай оған әрекет жоқ, өкінішке орай. Мен соған себебі қай жерде болған мен Совет үкіметі немен күшті болды? Онда идеология болды, солай ғой. Әр қызметте осы халықпен жұмыс істейтін, соның мәнін білетін баяғы комсомол болсын, ары қарай партияда болсын, жаңағы бәрінде сол идеология. Қазір біз айтамыз, бізде қай бағытта өмір сүргіміз келеді, кіммен өзің білесің дейді оған. Ешкім саған бір жол көрсетіп, бұлай болса дұрыс болады деген. Пікір еркіндігі болып тұр ғой. Сол дұрыс емес қой. Мен мысалы үшін қалаға жаңадан әкім болған кезде 92 жылы білемін, қандай еді қазақтың жастары. Мен кітапқа да жаздым сол туралы. Жанып тұрған кез, міне біз осынша ата-бабамыз армандаған бостандыққа жеттік. Енді біз ұлттық мемлекет құрамыз, біз ұлт боламыз, қазақша сөйлейміз, қазақша деп қазіргі сол кезде мысалы үшін біздің қазақи неге қарсы ұлттың кейбіреулер көшіп кетті сразу бірден. Қалғандар түсінген, мен жоқ осы ел орнықты еліме, мен ұлтыма қарамаймын, мен қазақтың ішінде өстім деп солар балаларын қазақ мектебіне беріп. Мен Шымкентте бір жылдың ішінде почти мектептің бәрін қазаққа аудардым ғой. Бізде 3 қазақ мектебі болатын сол кезде. 92-де? 92 жылдары, да. Мәссаған, Шымкенттің өзінде? Шымкенттің өзінде, да. Алматыда бірақ мектеп болған? Вот сондай. Бізде сүрінген қалғандары, қазақша, орысша арасы бірнеше мектеп бар, болды. Бәрін атын ауыстырдық, бәрін Байтұрсын, ешкім сонда қарсы болған жоқ. Себебі сол кезде ешкімнің Ресейдің де бізде жұмысы жоқ. Сол кезде егер жоғарыдағылар орысша сөйлеп отырып алмай, сол кезде біз қазақшаны сол арға жалғастырғанда, қандай қазір тіптен басқаша өмірді сүрген болар, басқаша бақытты болған болар еді. Өкінішке орай енді, может быть, көшіріп сөйлейтін шығармыз енді біртін-біртін. Енді ол алғаш тәуелсіздік алған жыл кездерінен 10 жылдың шамасында бізбен ешкім шаруасы болған жоқ. Тіпті Қытайдың да, ақштың да, енді олар өз қотырын өздері қасып жатқан кез ғой. Сол 2000-нің басында басталды араласудың бәрі. Ал Амалбек аға, сіз әкім болған кезде Шымкентке жалпы қалада қанша мектеп болды? Қазір есімде жоқ. Шамамен? Где-то 100-ге таяу мектеп болды ғой. Сонда соның 3-еуі ғана қазақ мектебі болып тұрды? Аралас бірнеше мектептер болды. Солардың бәрін қазақшаға аудардыңыз? Негізінде бәрін қазақшаға аудардық. Біраз мектептер қалды. Кейсе орыстар көп болды ғой. Солардың негізінде. Бірақ негізгі мына қазақтар отырған жердегі мектептердің бәрін қазақша аудардық. Бұл үлкен ерлік қой. Мен аттарына дейін жаздым, оның бәрін кітабында бар. Егер машинада болса, мен қазір. Керемет. Біз көшелерді, мысалға, бізде Ордабасы деген не болды? Сөйерде площадь жасадық, Ордабасы деп. Сөйерден 3 көше кетеді. Біреуі Ленгірге қарай кетеді, біреуі былай Ташкентке қарай кетеді, біреуі былай шығысқа. Мынан Ордабасы деп ортасын. Сөйерде гостиница бар еді, оның гостиницаның атын Ордабасы деп қойып, тура түбінде гостиница. Мына қарай Төле би, мына қарай Айтеке деп, мына қарай деп Қазыбек деп үшеуін көше қойған. Сол көше тұр, 3 бидің атынан сол көше. Ешкім ол сен бидің атын қойып атсың ба, кімнің не болған жоқ қой. Әңгіме айтуға ешкім шамасы келген жоқ, бәрі. Не айтамыз, солай заң болып тұрды. Ол сол кезде сіздің 50 жас шамасындағы жасыңыз ғой, 50-дің шамасындағы. Сіз әкімдікке дейін қай қызметте болдыңыз, қалай келу сәтіңіз? Келу ол вообще қызық. Келгенде мен бұрын трес дейді ғой, құрылыс трес болды да, құрылыс материалды трес. Сонда мен сөйерде бізде 3 комбинат, 2 завод бар, біз маған қарайтын. Сонда әрқайсының өзінің директоры бар. Сөйерде мен генеральный директор болып қызмет істеп жүрдім. Кейін бұрын управляющий болдым да, кейін заң шыққан предприятияға барлық бухгалтерияны біріктіріп, централизованный бухгалтерия болды да. Сөйтіп мен сонда бірінші сайлауға түстім мен, генеральный директор болу үшін. Сөйтіп генеральный директор болдым. 99 жылы. 98 аяғында сөйтіп, содан кейін 90 жылы осы сайлау басталды. Осы бірінші тұңғыш балама сайлау басталды ғой. Мен ол кезде қалалық кеңестің депутатымын, ол енді қалалық
ол кездегі депутат деген ол баяғы советтік үкіметтегі қызметіне байланысты. Мен рас генеральный директор, значит, ол қалалық советте жаңағы міндеттері депутат болу керек. Депутатпын, иә. Сол кезде біздің ана біреулер уже жоғарғы кеңеске түсеміз деп таласып жатты. Сонда біздің бір секретарь партия организациясы бар еді, Аманов деген, сол жігіт келіп, Аманов давайте осы сайлауға түсіңіз жоғарғы кеңеске депутатқа дейді ғой маған. Мен айттым, қойшы, нем бар, мына жұмысым жақсы, өзім мамандығым, күндіз түні жұмыстамыз, қалыптасып қалған, ешқандай үйреніп қалған. Сонда не керек, ол мені, в общем, көндірді ғой. Сөйтіп 11 адам түстік. Иә, бір орынға. Бір орынға. Шымкентте жалпы ол сайлау кезінде қатты бірінші болды ғой. Сөйтіп екінші турға 2 адам өттік. Мен, содан грузовой автоуправлениенің басшысы болды. Мен 31% алдым, ол 16% алды. Қалғандарын алды. Сөйтіп. Содан екінші турда мен жеңдім ғой. Жеңіп шықтым. Сол 90 жылы бірінші менің сайлау жаңағы нем. Содан кейін сол жұмыс істеп жүріп бардық. Содан кейін 92 жылы қалаға әкім болдым. Онда да сол әрі әкім, әрі депутат болдым ғой. Мен сол кездегі әкімдіктің неге мен осы күнге дейін қазір әлі де айтамын, мен сайлау деп. Сайлаудан өткен адам. Мен сонда өте күшті әкім болдым. Мен оны мақтанғаным емес. Ол қаланың халқы біледі. Маған алаңдамай жұмыс істеуіме себеп болған, менің арқамда жоғарғы кеңестің депутат деген мандат тұрды. Білдіңіз ба? Енді депутат Верховный Совет деген біз удостоверение көрсетіп, билет алып кете беретіміз тегін самолетке. Сондай статус болды, білдіңіз ба? Сондықтан да мен ешқандай алаңдамай жұмыс істедім. Мен әлі де сондай басшылықты талап қалаған болар едім. Мысалы үшін да, егер сіздің деніңіз таза болса, ұлттық өзіңіз негізіңіз бар, өз халқыңызды жақсы көресіз, осы халықтың көгертемде жұмыс істеймін десеңіз, сізге халықтың мандаты керек. Сізге ешкім еге болмау керек. Сіз 3 жылма, 5 жылға ма жұмыс жасайсыз, соның ішінде сіз өзіңіз алға қойған мақсатты шешу үшін. Мен еш уақытта алаңда біреудің ақылын сұраған емеспін. Еш уақытта. Сондықтан ғой әртүрлі аңыздар туып, мен артымнан жаңағы соңына үйтіпті дейтін бәрі де. Бірдеме ойыма келсе, соны шақырып аламын да, ақылдасам да, жігіттердің бәрі, мені былай істейсіңдер деп тапсырма берем, болды. Оны енді бір айтып берем, ол ұзақ әңгіме. Оған себеп болған сол жаңағы. Сондықтан да әкім, әрбір әкім халықтың мандатына еге болу керек. Депутат та солай, әкім де солай, президент те солай, халықтың нағыз шынайы сайлаудан өту керек. Бұл вообще өмірдің негізгі қағидасы. Қандай бір қызмет болмасын. Сот та солай. Халық сайлаған адам. Біздер кейде айтамыз ғой, ой, халық не біледі халық деген сияқты. Халық еш уақытта қателеспейді. Ол бір рет қателеседі, 2 рет, 3-ші рет уже қателеспейді. Біз бәрібір соған келеміз. Ол деген сайлауды неге біз халық? Біз енді конституция жазылған жоқ па? Жерде, елде, ауада бәрі де халықтікі деп. Сонда өз халқымыздан өз тағдырын өз шешуге неге біз тарсылық жасаймыз? Солай ғой? Дұрыс айтасыз. Енді бұл 2 жыл бұрын 2023-те қайтадан бір мандаттық сайлау жүйесі қалпына келгенде, осы Алматы қаласының Жетісу ауданынан бізде бағымызды сынап мандат алған сәтіміз бар. Қазір Жетісу ауданының атынан Алматы қаласының депутаты болып жүрміз, мәслихаттың. Келсем, Амалбек аға, шынымен де артта халықтың сенімі тұрған кезде, халықтың мандаты тұрған кезде, ол басқа деңгейде қызмет болатын шығар деп. Солай, жауапкершілік үлкен болады. Сұрайын дегенім, сіз жоғарғы кеңестің депутаты болғанда, сол кездегі жоғарғы кеңес Серік болсын, Әбділдинмен қызметтес болдыңыздар ғой сонда, иә? Мен жоғарғы кеңесте қызметтес болдық. Кейін біз кейін 2 рет жоғарғы кеңеске депутат болғаннан кейін арасы үзіліп қалды ғой. Әкімдік болды, министр болдым. Содан кейін 99 жылғы сайлауға түскен кезде, сонда біз уже 2-ші шақырылым ғой мәжілістің. Сонда ол кезде тұяқбай не болатын. Сол кезде біз намыс деген топ құрғанбыз. 25 депутат. Соның ішінде Серік болсын да бар, бәріміз. Сонда біз тұңғыш рет Тасмағамбетов мырзаны отставкаға жіберген парламенттің несі біз боламыз сол кезде. 2003 жылы. Үкімет басшысын. Үкімет басшысын. Анау жер заңы туралы. Жер заңы болғанда біз 400-ден астам үлкен оған әртүрлі неде қостық қой жаңағы. Өзгерістер енгіздік қой соның бәрі. Содан кейін оның бәрін қайтадан жіберді, жаңағы сөйтіп не болды? 55 депутат қарсы шықты. Сөйтіп отставка кетті ғой. Сол депутаттар сол
қазіргі депутаттар неге солай жұмыс жасамайды деп мен вообще таңқаламын. Басы бірікпейді. Енді оған көптеген әртүрлі себептер бар. Біздің негізгі жаңа өзіңіз сөз арасында айтып қалдыңыз, екеуміздің емін-еркін камераның алдындағы сөйлесіп отырғандағы мақсатымыз сіздің жүріп өткен өнегелі өміріңіздің келешек өскелең ұрпаққа қызық екендігін сезіндіру, сонымен қатар сіздің осы өткен өміріңізден түйген ойларыңыз бен толғамдарыңызды өзіңіз айтпақшы жастармен кездесу керек деп, бұл енді YouTube арнасы болғаннан кейін оны көретін жастар көбірек болады деп ойлаймын. Бұл сұхбаттың, сізбен отырған бұл әңгімеміздің, сүбелі сөздің күн өткен сайын, жыл өткен сайын бағасы арта береді деп мен өз басым сенемін. Себебі сіз жаңағы ойдан шығарып тек қана қу сөзден қуырдақ құрып отырған жоқсыз, нақты өзіңіздің өмірдегі тәжірибеңізбен бөлісіп отырсыз. Амалбек аға, керемет, рахмет сізге. Енді 1,5 сағаттай сізбен әңгімелесіп отыр екенбіз. Уақыт деген зырылдап өтіп бара жатыр. Сондықтан да көп уақытты тағы да созбай мынаған айтқым келеді. Үлкеннің ақылы кішіге азық. Оны халқымыз әбден айтқан. Үлкендердің ақылын тыңдаған адам жолдан адаспайды деп айтады. Енді осы сәтте бозбала күйде жүрген жастарға, 20-25-тегі 40-тың қырқасына шыққан азаматтарға, тіпті өзіңіз шамалас ар жақ бер жақтағы қарияларға айтатын қандай ақыл кеңесіңіз бар? Осылай жеке-жекеге бөліп айтсақ, ортақтамай. Жастарға, орта буынға, өзіңіз қатарларға. Мынау үлкен буынға айтарым. Енді әрқайсысының өмір жолы әртүрлі ғой. Әрқайсысының бойындағы жиған тергені, өмірлік жаңағы танымы әртүрлі. Бірақ шама келгенше осы жастарға жаңа бақыт беріп, сол өз өміріне байланысты таза, ол анаяқта былай болып жатыр деген емес. Егер өз өміріңізде бірдеме бір кішкене татып алатындай бір болса, соны жастарға тым болмаса өзінің айналаңдағы жақын, өзіңнің ұрпағыңа, ағайын туғаныңа айтып кетіп олай жоқ артық болмайды, ол жалпы оның бәрінде. Сондықтан уақыттың өзі де адамға айналып келгенде үлкен бір адамгершіліктің, адами неде таза, мынау менің мысалы үшін қазір ойымның бәрі тазада, тіптен бәрі уже как будто бұна үлкен бір стиральный машинадан өткен сияқты мына миымда, жүрегімде қазір. Вот сондай күйде жүрмін мен қазір да. Керемет. Әрбір адамға жақсы сөз айтқым келеді. Әр өзінің балаларыма, әр адамға сол кәдімгі жүрегім елжіреп, осындай мынау кейбір жүрістеріне мынаның енді қалай, енді осын неге түсінбейді, осын қалай түсіндіруге болады деген сияқты. Сондай. Себебі өмірде олай басқаша қарау мүмкін емес қой. Мысалы үшін бұндай қарау мүмкін емес қой. Себебі өмір өзіндегін жасап еді. Даже өзің туған бауырларыңның өз ішінде қисығы да бар, қаңары бар, бірі бар. Анаусы былай, мынаусы былай деген сияқты. Қазір мен солардың өзіне басқаша қараймын, басқаша сөйлесем. Олардың бәрімен. Қай-қайсысы болмасын. Олар да оны түсінеді сонан кейін. Ал енді орта буындағы азаматтарға айтатын нәрсем біреу-ақ. Біз қазақпыз. Біз ұлтпыз. Ең бірінші елді сүю, өзіңнің осы мемлекетті сүю үшін сен өзіңнің ұлтыңды сүюің керек. Өзіңнің ұлтыңды, өзіңнің, біз қазақ деген бір ауыз сөздің сөз, сол біз үшін ең бір қасиет сөздің ең үлкені болу керек. Біз қазақпыз. Сондықтан да сол қазақты дамыту, қазақ халқының болашағы сол ел болып қалыптасып, ертең мына енді мәңгілік ел боламыз деп жатырмыз ғой. Сол мәңгілік ел болу үшін біз бойыңдағы қандай бір қасиетің болсын, бәрін осы елге, өз халқыңа, сол халыққа жұмсау керек. Мен қазір мысалға осы шексіз байлық жинап, миллиардтап жинап отырған азаматтарға мен талай рет айттым, қазір де айтқым келеді. Дүние еш уақытта ешкімді де арқалап кетпейді, оның бәрі дүние іштемеге да, ол миллиард деген. Ол да еңбек етіп тапқан дүние, ол өте бағалы нәрсе. Өз еңбегімен өзіңді көріп отырмын ғой, жаңағы істеген тірліктердің бәрін көріп жүрмін. Міне, оның бәрі әңгіме, одан мен мысалы енді жаңағыдай кеше әне күні естігенде Емиратта 35-50 квартира сатып алып дейді. Мен айтамын, айналайын.
мына қазақтар мына жерде не істеп жүр, біздің бауыр, соның бәрі осы халықтың игілігі емес па? Сондықтан халықты алдыңа қойып, бірінші неде тұрған жеке басың емес, халық, соның ертеңгі күні, соның болашағы, сосын мемлекеттің болашағы деп, осы уақытта біз бір-бірімізбен сондай бағытта сөйлесуіміз керек, сол бағытта еңбек етуіміз керек. Себебі ертеңгі күнде бәрі де сол қазіргі орта буынды өздерің қазір осында жүрген, осы жайлап жүрген сол халықтың. Әйтеуір, ана Абай атамыз айтқанда, жаңағы бір кірпіш болып қаланып, соның бір сол елдің, мемлекеттің соның тетігін тауып, осы елімізді көркетсек, соған үлес қоссаң әрқайсымыз, одан артық ештеме болуы мүмкін емес. Ойын арасында. Ал енді жастар біздің осы қазақтың сол жеті жарғаның арқасында мынау баяғы жеті атасын жеткенше үйленбеу мәселе осындай арқасында қанымыздың тазалығынан біздің жастар, қазақ халқы өте талантты халық. Қай жағынан болсын, енді мен аз көрдім деп айта алмаймын жастармен. Қай сала болмасын да өте талантты халық. Енді бізде бір нәрсе қалды. Сол жастарға жол ашып. Біз барлық нәрсенің бәрін сол жастарға беруіміз керек, соларға. Әйтпесе неғып біздің жастар таласып жатады, барлық жас, шетелдің өзінде де. Енді Американың өзінде қаншама жастар жүр қазір. Ана Силиконовый долинада жүрген, өткен жолы бір передача болды. Сонда қазақтың қыздары, қазақтың жап-жас қыздары, 3 қыз сол жерде Силикон қызмет істеп жатыр, үй алып алған. Қандай керемет. Айтып отырмын ғой, ол соны біз дұрыс пайдалануымыз керек та, оның бәрі. Ол енді бұл жерде сәтқа араластырып келмей тұр менің. Оның бәрі де біз не жасасақ та сол жастар үшін жасауымыз керек, жастарға жол ашып беруіміз керек. Қолдан келсе. Бір адам болса да, екі адам, себебі біздің қазақтың жастарындай талантты жастардың жоқ екеніне мен өз басым көзім жетті. Бізде баяғы өзіміз білмейтін, өзіміздің әлі оғымызда жатқан, даже орысша тәрбиеленген бала болса да, баяғы қазақи кеңшілік, қазақи былай ашықтық, жаңағы даналықтың бәрі сол біздің жастарда әлі ол жатыр. Әлі кете қойған жоқ, оның бәрі себебі қанымен қуалап келген нәрсе. Біз кейде орысша неғылап түсінбейді дейміз ғой. Керісінше, олар орысша сөйлегеніменен, оның қанында қазақтың қаны жатыр, сондықтан қазақтың баяғы тектілігі баяғы неден қалған, бәрі солардың бойында. Соларға тек қана кішкене ғана жол ашып беріп, соларға мүмкіндік жасау керек. Солар үшін қызмет істесек, біздің ертеңгі күніміздің тіптен басқаша болатынына мен ешқандай күмәнім жоқ. Мен ол себебі ұлт деген сөздің негізін біз өте жоғарғы алға қоюымыз керек та, ұлт деген сөзді. Ал енді қазіргі болып жатқан көп бір келеңсіз нәрсе, қалай болса солай жүру, қалай болса тұру. Біз даже біздің ата-бабаларымыз алақанына салып, сонда бүйтіп жасырынып жүріп, не бір қуғындыққа өсе де намазын оқып жүрген біз діннің өзін неге айландырып жүрдік қазір. Осының бәрі де әлбетте мені мысалы үшін осы жасқа келген аға есебінде өте қатты толғандырады, әсіресе мына діндің мәселесі. Әйтпесе біздің мұсылман діні, біздің Қазақстанға келген дін қандай әдемі дін келген. Қай жағынан болмасын, солай ғой. Тек тазалыққа, осындай адамды осы бүкіл бойындағы қасиеттің бәрін осы діннің айналасында жинап солай жүрген қазақ қой халық. Біздің сол осы тазалық қалып келгенде сол діннің арқасы болды қазақтардың бәрін. Ал енді қазіргі ермелік жасап, не соған еріп жүрген жастарға қанша айтқанын мен білмеймін, өздерінің ақыл кіріп қоя ма, қоймай ма, бірақ бұл өте қауіпті нәрсе. Иә, өте қауіпті дүние. Ол енді бір деструктивті құрал деп айтсақ, қателеспейтін шығармыз, Амалбек аға. Енді тағы да айналып келгенде, сөздің басында қозғадыңыз өзіңіз, бұл жалпы білім деңгейінің, айналып келгенде адами капиталдың деңгейінің төмендігінің нәтижесінде жаңағы вакуум болып тұрған, бос тұрған дүниені дінмен толтыра салу ең жеңіл дүние ғой. Ал енді оның ішінде қайсының дұрыс, қайсының бұрыс, қайсының пайдалы, қайсының зиян екендігін таңдап білетін лайықты деңгейдегі білім болмағаннан кейін өкінішке қарай дәл қазіргі ситуацияға келіп жатырмыз.
Енді Амалбек аға, аяқтайық десек те сізбен әңгіме қызып келе жатыр. Тағы да қазіргі таңда бір қауіпті нәрсе біздің елімізге. Енді бәрібір де бас жаққа барыспасақ та, саясаттан сырт сөйлесек те, енді ұлт үшін бір ойланатын дүние сияқты деп ойлаймын, Амалбек аға. Бізді жаңағыдай бөлу, біздің бір тұтас емес, бірнешеге бөлініп кету қаупіміз өте жоғары сияқты. 300-ге бөлінуге дайын тұрған деп айтпай-ақ қояйық, мүмкіндігі бар, қауіп бар. Қазақша сөйлей алатын, сөйлей алмайтын деп бөлініп кетуге болады. Жаңағы сіз айтып отырған дінге мүлдем кіріп кеткен, дінде мүлдем жоқ, немесе басқа дінде деп те бөле салуға мүмкіндік бар. Осы нәрселерді қарағанда, жаңағы сіз енді тек шетін ғана айтып отырсыз ғой. Тағы да қандай қауіптерді қазір көресіз дәл қазіргі сәтте осы бағытта? Қазір біздің осы айтылған мәселенің бәріне негіз болып отырған, біздің, мен білмеймін, ол қайдан келген қасиет екенін, біздің ермелігіміз. Почему-то қазақ не болса соны еліктеп кетеміз. Не болса соны өзі түсінбей, оған мән бермейді. Не үшін басыңа паранжа тартып жүрсің, ана жаңағы қазір киіп жүр ғой, осының бәрі не үшін істеп жүр, не үшін осы тез еліктеп, тез соның бойына сіңіріп алу біздің қазақтың ең түбіне жететін мәселе сол. Ең бірінші. Соның ішінде ең үлкен қасірет алып келетін жаңағы айтып отырған біздің дін. Мен мысал үшін мен де Меккеге бардым, ана ұлым қайтыс болғаннан кейін. Мен білем, мен бала кезімізде біз бір үйде жатамыз ғой. Әкем сағат 5-тен тұрып, айқайлап тұрып азан оқып, намаз оқиды. Мына құлақ қаншықтап жатқаннан құлақ естіп жатады ғой. Сөйтіп құланың жаңағы альхамдулилланың бәрін сол бала кезінде мен жаттап алғанбыз, бәріміз құлағымызға құйылған. Мен бала кезінен білемін. Әкемнің білген намазының бәрін менің құлағымда, себебі ол кісі дауыстап оқитын да. Сондықтан мен бір адамдай альхамдулилла мұсылман деген сөзді мен өзім бойыма ұсынам, бала шағам да біледі, оның бәрі олар орысша болғанменен бәрібір сол. Бірақ қазіргі мынау ертең пайда болған мынау ең қауіптісі осының ішінде. Мен ол қазақ үшке бөлініп кетеді дегеннен оған ондай мен қауіпті қарастырмаймын. Ешқандай болмайтын нәрсе де, оның бәрі әшейін кейбіреулердің шығарып жүрген нәрсесі. Бізге ең үлкен қауіп алып келетін осы дін. Себебі мен қазір байқап жүрмін ғой, осы дін ішіндегі ойламайтын, адамның ұғымына келмейтін, анау харам, мынау харам, өздерінің қай бағытта не істеп жүргендеріне жауап бермейді. Осының бәрі де айланып келгенде ертең үлкен қиындыққа алып келетінін мен баяғы білемін. Себебі бұл діннің негізін салған, білесіз ғой, енді біздің әйтпесем бұрынғы бізге келіп қазақтарға пайғамбардың сахабалары сол кездегі жаңағы келіп дінді енгізгендердің бәрі де олар таза осы мұсылмандықтың негізін қалаған азаматтар, таза дін тастап кеткен бізге. Ал енді соны ары қарай құрту үшін Ресейдің сол кездегі ең үлкен жаңа тапқандары, олар татарларды, татар молдаларының бәрін Қазақстанға жіберді ғой, сол кезде татар молдалар. Сөйтіп олар неден бастады? Сен Құдайдың құлысың деген сөзді адамдарды төмен түсіру үшін. Ешқандай жаратушы ол жалпы құл деген сөзді әшейін жалпылап айтқанменен ешкімді құл деп адамға қарамайды ғой. Ол сен адам, сол Алланың жаратқан несі. Сөйтіп сол осы көп нәрсе тастап кетті. Ал бірақ оның өзі де ол жартылай бізге әсер еткенмен, енді қазіргі мынау шетелден келіп жатқан, Арабтан келіп жатқан, басқа да келіп жатқан мына діннің ағымдарының өзі бұл біртін қазір тіптен жайлап алып кетті. Сіз қараңызшы, бұлар кәдімгі атқа мінген қазақтар сияқты. Қазақтар атқа мінсе едірейіп, жаңағы құлақтары едірейіп, уже көзіне ештеме көрінбей кетеді. Қазіргі мына басқа ағымда жүрген діндегілердің бәрі тура сондай көзге көрініс. Еш нәрсені көрмейді, еш нәрсені білмейді. Зомби сияқты. Зомби болып кеткен. Ал бұл ең қауіпті дүние сол. Ол айланып келіп оның бәрі де. Енді білесіз ғой, дін деген неге алып бармай жатыр жаңағы қазір. Біз мұсылмандықты
жаңағы мұсылмандықтың не екенін, діннің не екенін, оның бәрінде біздің енді молдаларымыз шамасы келгенше сол айтқысы келеді ғой. Бірақ бізде жалпы діни сауаттық деген бар ғой. Ол діни сауаттық өте нашар. Біздің молдалардың өзі айланып келіп, сол бір әшейін естіген аңыз бірдемелерді айтқаннан басқа олар дінге негіз сала алмайды. Ал дінді тыңдасаңыз, діннің ішінде керемет адамның жағымды өмірге бейімді нәрселер өте көп, таза нәрселердің бәрі. Ал соны үгіттейтін біздің жұмыты мына діни басқарманың да рөлі өте төмен. Ешқандай олар былай осындай ағымға ағып кеткендерге олар ешқандай әсер келтіре алып отырған ешқандай не жоқ. Олар өзімен өзі, өздерінің қарны тоқ деген сияқты жаңағы сол жүріп жатыр да. Осы екеуінің арасын ажыратып, осындай ретке келтірмейінше, бізде ең қазаққа туатын қиындық осы болды деп ойлаймын мен қазіргі байқауымша. Көрдіңіз ба? Рахмет, Амалбек аға. Енді тағы да айтатын өзіңіздің бөлісетін, ұлтпен бөлісетін сәттеріңіз болса, мархабат. Соны бір тыңдап, қорытындылап, содан кейін осы бір әдемі әңгімемізді сабақтасақ болатын сияқты. Енді біз қазақ халқы өзінен өзі жерден өсіп шыққан жоқ қой. Еш жақтан салбырап та түскен жоқ. Біз қазақ болып, қалыптасып, ел болып, осы өзіміздің ата салтымызды, дәстүрімізді, әдет ғұрпымыздың бәрін сақтап келген халықпыз. Біз мысалы үшін соның басын көрдік, аяғын көрдік деген біздің салды. Біздің қазақтың салт дәстүрі, әдет ғұрпы ол ешқандай елден кем емес. Ешқандай елден. Біз ол үшін біз жаңа басымыз дейіп ойбай, мына ескіліктің баяғы советтік дәуірдегі түсінік қой. Мына ескіліктің қалдығы деп жаңа сәлем салуды, или басқа нәрсенің бәрін. Бізде барлық нәрсе не болса да, ол әбден өмірден, әбден елеп, алынып, әбден пісіп, жетіліп барып, халықтың санасына кіргізген нәрсе. Мен соны көрген қазақтың бірімін. Мысалға, біздің жеңгелеріміз, бізде әйелді құрметтеу, әйелдің құрметі деген қандай нәрсе, адамды құрмет деген. Біздің бала кезімізде жеңгелеріміз атпен шекпен су алып келе жатса да, көшеден келе жатсаңыз, кішкентай бала кезімізде біздің алдымызды кесіп өтпейді, тоқтап қояды да, бізге сәлем салатын. Сондықтан мырза бала дейтін бізді. Мырза бала деп сізді еркелетудің өзі қандай дүние, құрмет. Біз оның бәрін ойлаймыз. Бізде қазір тек жоқ, біз қазір келін болып түскен екен темекі шегіп жүрсек, мынандай жаңағы не болса соған елігіп жүрсек, біз соны ойлаймыз. Біз неге, кім бізге кесіп келтіріп жатыр? Таза қазақ болып, қазақтың әдет ғұрпыменен өмір сүруге. Мысалы үшін, көп мемлекетте солай өмір сүреді ғой. Солай одан кем жатқан несі бар? Ешқандай кемшілік жоқ қой. Біз даже өзіміздің ұлттық киіміміздің өзін киюге намыстанамыз. Былайынша айтқанда да, ешкім әшейін қалай болса солай жаңағы. Сондықтан да бізге атадан қалып кеткен осы салт дәстүрдің бәрін қайтару керек. Мен даже осы мына Наурыз туралы көптен өзімді ойымдар. Мысалға қараңыз, Бразилия мемлекеті. Олардың жылда бір фестивальдары бар. Бүкіл әлем жиналады соларды көруге. Мейлі олардың билесін, олардың несі ғой, олар совершенство еткенде жоғары. Немістердің өздерінікі бар, әр ұлттың өзінің ұлттық мерекелері бар. Ол мерекеге әрбір отбасы дайындалады. Біз Наурызға солай дайындаламыз ба? Үйде пісірген жаңағы бір 5-6 жаңағы шелпек неміз ба жаңағы бауырсақ пісіреміз, или бірдеме, или сол ана площадьқа шығып отырып сөйледі, ана бір айтқан әкімнің сөз, бір ауыз сөзін естіп, соны жаңағы өлең айтады, соны юрталардың айналасында қыдырып, таласып, тарпасып қайтқанымыз ба. Мен ойлаймын, бізде де әдебиетті, мәдениеттің негізін түсінетін өте талантты адамдар көп қой, баяғы ескіліктің несінің бәрін, соның бәрін жинап, неге біз Наурызды біз ұлттық мереке етпеске? Мен осы нәрсені просто үгіттегім келеді, айтып та, біз сол күні әр отбасы дайындалу керек. Ол үшін біздің режиссері болу керек та, солай жаңағы сол Наурыздыққа қалай дайындаламыз, әр түрлі нәрселер. Мысалы үшін Совет үкіметінің кезінде 1 майда жаңа парадқа шығатын едік қой, ана машинаны оформить етіп, әркім өзінше оформить етеді. Сол сияқты неге біз осында әр мысалы үшін ұжым қатысатын оның бәрінде. Біз өзіміз алдында жүріп өтетіміз жаңағы
қатысушыларға былай қолымызды салып ол кезде билеп ойнап ұлттық киімдер киіп соны осы қайта бір наурызды жылына бір рет бүкіл қазақты біріктіретін мейрам есебінде соны бір жаңа бір бағытта алып келу керек та, бір жаңа бір не беріп, жаңа леп беріп соның бәрін нағыз ұлттық ортақ ұлттық біздің бір басымызды біріктіретін мейрам есебінде. Неге? Бізде жоқ қой онда, қандай мейрам бар бәрі? Оның бәрі баяғы советтік ненің жалғасы болып қалған мерекелер. Анау жаңағы республика күні, анау күні, мынау күні оның бәрі жиналып, оның жоқ қой, просто жиналып ішіп-сып отырған адамдар барады да площадьқа барады, тығылып, терілеп, тепшіп, жаңағы бірін итерісіп ішіп жатқан ештеме жоқ. Ал бұл жерде жалпылама бүкіл көшенің бойының бәрі де солай безенілу керек. Әрбір адам өзінің үлесін қосу керек. Жаңағы болмаса ұжым болып бөліп билеп өзіміз ұлттық киімдерменен басқа нәрселер. Ана даже өзбектердің өздері, күні көріңіз, жаңағы музыкаларыменен түріктер қалай өткізіп жатыр мысалы үшін да өздерінің кезінде. Сол оларда да толық емес, бірақ көп нәрселер бар, сол жерде қарап отырсаңыз. Сондықтан да осындай ұлт деген сөздің негізіне бүкіл қазақ болып біз енді мына түрімізбен басқа ұлт бола алмаймыз ғой, ешкім бола алмаймыз. Солай ғой. Осы қалыптасқан нәрсеге бізге ең қажет нәрселерді саусақпен санап осыған көңіл бөлейік деп, керек болса қоғамдық ұйымдар билікке шығып, соларға өтініш жасап, может быть, осыны бір ұйымдастыру керек сияқты соның бәріне. Енді қолынан келгенше мынау 10 күндік жылнама әрбір күнге атау беріліп басталып жатқан сияқты, дегенмен де енді осы бір айға созылды. Мен жалпы сіздің ойыңызбен келсем, бұл қазірге жеткен деңгейдің өзі толық жеттік, толдық келіскеніміз осы деп айтуға жетпейді. Барған сайын бастамасы шығар енді тек қана. Ары қарай да жалғасын таба береміз деп ойлаймын. Амалбек аға, сізбен отырып өткізген осы уақытта көптеген өнегелі, нақты тәжірибеге сүйенген сәттерге, кеңестерге өз басым қанық болдым. Көрермендерге де бұл өте пайдалы болады деп ойлаймын. Уақытыңызды бөліп, арнайы келіп, осы камераның алдындағы еркін әңгіме жазуға рұқсат бергеніңізге алғысымды тағы да қайталап айтам. Өмір жасыңыз ұзағынан болсын, әлі де өміріңіздің мәндірек, мағыналық, сонымен қатар жаңағы тазару процесіңізді жалғастыра беріңіз. Үлкен кір жуғыш машинадан өттім деп отырсыз ғой. Сол өте қуантарлық дүние. Әрбір қазақтың 80-нен асқан азаматының бойында өзіңіздегідей осы бір өмірге деген қанағат пен өмірден ризашылық туса, болашақ жастарға деген алаңдаушылық болатын болса, ортаның нағыз абыз ақсақалына айналатын болса, шынымен де ол да біздің мемлекетіміздің мықты болуға негіз болатын шарттардың бірі деп өз басым топшылаймын. Тағы да мыңда бір алғыс. Енді осы аяқтардың алдында орамал том болмай жол болмас дейді. Қарапайым ғана жаңағы біз тілге байланысты дүние айттық. 90-шы жылдардың басында Шымкентте қаншама мектепті қазақшаға айналдырған, сізге енді бұл жай ғана бір ырым ретінде беретін бір қазақша сөйле деген осыны анда-санда киіп немерелеріңізге үлгі көрсетсеңіз керемет болады. Рахмет аға. Жақсы. Аман болыңыз аға. Аман болыңыз. Табыс тілеймін. Рахмет.